Your order is here. Oh, thank you, thank you.
now that we've reached the halfway point of the league stage of PMPL EU Spring 2023, how do you feel about the overall level of play in this lobby? Мы играем против достаточно хороших команд. Есть, конечно, исключения. Команды, которые играют довольно-таки странно, делают странные мовы и доставляют некие неудобства моментами нам. А если сравнивать с прошлыми сезонами PMPL, как СНГ, которого сейчас нету, и европейского, я думаю, этот сезон не самый сложный. What would you say would be your goals as a team that you set for yourself going into 2023? Выигрывать все, что только можно. Okay, well, very simple indeed, but hopefully you'll be able to take as many W's as you want. But as always, like to end these interviews, what would you like to say to the fans that are supporting you this scrim and also Demuete throughout this season? Продолжайте болеть за нас, следить за нашими выступлениями. Спасибо вам за поддержку. You heard it here, guys. Keep doing the things. Well, thank you very much, Discrim, for this interview, and best of luck for the rest of the PMPL season.
Hello everyone and welcome to the final day of PMPL EU Spring 2023. I'm Ginny, this is Max, and we're gonna work on breaking down what you can be expecting today and what we've been seeing over the last couple of phases. But before we're gonna jump into that, let's head over to our socials. Make sure to give it a follow, a couple of interactions, because Max, as usual, you're being a very kind-hearted human being, and you're doing a thing called a giveaway. I love how this is the only time on every show that you're nice to me, and it goes like back to harsh reality. But yeah, if you guys want to get one of those cool little skins down there. Ассалаумағалейкум, жігіттер, қыздар, қалайсыңдар? PMPL Европа, финал, соңғы күн. Ең маңызды күн бүгін. 8 команда анық болады болса. PMPL EMEA-ға өтетін КП әзірше 8-ші орында тұр. 6 матч бүгін бар бізде. Сол 6 матчты, я. КП жақсы ойнау керек менің ойымша, енді басқа мүмкіндік болмайды. Бүгін ойнау керек, басқа шанс болмайды жігіттерге. Қолдау көрсетейік бүгін жігіттерімізге. Ең қиын, я. Ойын бүгін жігіттерді күтеді. Арал, уағалейкум ассалам, Жанғазы, Ержан, қалайсыңдар жігіттер? КП алға дейді, алға, я. Бүгін ойнау керек енді. Бүгін ойнау керек. Таблицада деген енді командалардың араларында айырмашылық көп емес, БТС-пен, я. Топ 4-ке смело көтерілуге болады Konina Power'ға. Бірақ түсуге де болады. Ана жақта қанша топ 12, топ 11 команда, я. Айырмашылық деген енді 10 БТС-тай. Салам Дука дейді. Уағалейкум ассалам, медет. Қазақ командаларға сәттілік. Рахмет, Болатбек, уағалейкум ассалам. Рахмет, эффекті, рахмет. Міне, Мапул біздің. Мирамар, Санук, Эрангель. Осылай, 6 матч. Осы 6 матчта бүгін бәрі шешіледі. Кім бізді чемпион болады осы Европада? 8 команда EMEA-ға шығатын. Және MVP-ді. Жігіттерге сәттілік, души медет, рахмет, ассалаумалейкум, Дука, стрим сәтті өтсін, қазақша стрим қолдайық дейді, лайк басып. Ағайындар, КП-ға топ қаншаға кіру керек? Топ 8-ге кіру керек алмас. Рахмет, оғалейкум, ассалам алмас. Қазақ командаларға Сануктың басқа жақсы ойнайды дейді. Басқа жақсы ойнайды. Сануктан басқа жақсы ойнайды. Неге Сануктар топ алалады жігіттер, бірақ бұл жерде енді зона, көбісін зона шешеді. Міне, топ 8, бірінші 8 бізде. Осы командалар әзірше осылай шығайын деп жатыр EMEA-ға, бірақ әлі 6 матч бар бізде. Енді көріп тұрмыз ПТС-тан, міне КП 119, ары қарай міне 7-ші орын 120, ары қарай 120, қанша 122 ма, 121 ма, көп емес. Айырмашылық смело жетуге болады. Баршаға сәлем басаңыз, наступающим праздником. Қандай? Что за праздник, бассейн? Так, Even if you're looking at this graphic right now, you can see that between 8th and 9th, there's only 1 point separating Konina Power and Nexus Gaming. And really, the thing is, for all of these teams on the second half of the graphic, on the right, Nexus Gaming, excuse me, Demware to ARR Esport. MVP мүмкін, я. Мүмкін эффект. Так, саму қиын карта, он, я. Қаншама рет айттым. Бол.
you might be missing out on the championship and your one opportunity to qualify for PMWI. Сәттілік жігіттерге не болса да қолдаймыз дейді. От души Толик. Иә, қолдау көрсету керек жігіттерге, әрине. Мә, футболисттармен қарадыр, Major Pride. Ана жақта PMPL Түркияда өтіп жатыр міне. Футболисттар бірінші орында тұр. Ойындаршы, жігіттер, қыздар. Футболисттар бірінші орында тұр Түркияда. Әлем чемпиондары S2G'ye 8-ге кірмей жатыр. Топ 10 или топ 11-да тұр. Түркияда. Өте тартысты ойын көрсетіп жатыр. Түркияның командалары. Міне футболисттарды көрсетіп жатыр. Major Pride енді. Тағы да футболист. Бірінші номерім құтты болсын. Болды. Бізде басқа мейрам. Бірінші май. PMPL Арабия басталады. Иә, ертең айтпақшы. PMPL Арабия басталады. Ертең. Сол жақта бізде слай машин ойнайтын болады. Біздің қазақтарымыз 4-еуде Түркияға барған жігіттер әлем чемпионатына 4-ші орын алып. Тритон, Стизи, Аттакер, Клозик. Осы 4-еу ертең бастайды. Ойындарын PMPL Арабияда. Келесі күні мейрамы дейді Алмас. Who do have a really good start, but then they struggle to refine that consistency. They struggle to refine their way of playing, their way of getting some of these elim on the board, and in an international stage that could potentially be an issue for some of these teams. Yeah, inconsistency is going to be a big issue for these guys if you're just not able to just remain and show your best every single match. I think that you will struggle heading into the championship. And I mean, the thing is, we see what teams like you taking Demuerte as an example can do at their peak. Phase 1 Demuerte was absolutely golden. And I'd like to see them play the way they did back then, but we haven't seen them get even remotely close back to that play style. But if they do, and this can be like their new normal, chances are қатты уайымдап жатырмын жігіттер үшін. Не болады екен бүгін? Араб Голдың қашан ойнайды? Бұлар частный турнир ойнайды. Ресми турнир болса, жақын арада КРК болу керек. Қазақстан Республикасының кубогы. Чемпион Қазақстана болу керек. Жақын арада жігіттерде. We could be expecting more from them, but it does bring the question of phase 2 and phase 3 were a little less ары қарай уже ресми турнир енді MEA-да ойнайды. Бұл MEA дегеніміз осы Арабия біткен соң басталады. MEA-да сосын ары қарай уже әлем чемпионаттары басталады. And we were talking about this quite a lot with Colares and Janira. I don't know if you're watching, but at the time there was definitely some issues with the synergy of the teams, right? And that was definitely something that we had a big issue with for Major Pride, is that the synergy was not present. But over the weeks, and especially entering into phase 2, especially phase 3, that synergy was already built up to a really high standard. And I feel like, sure, Mad Bull started off really hot, but the thing is, teams around you are going to be improving every single week. That's so cool. The so cool part of these long tournaments, these month-and-a-half long events, is that you're going to see teams making these adaptations, making these evolution plays every single step of the way to the point where they reach the finals, which normally should be their peak. This should be their best performance yet, which we have now seen is the case for Major Pride. Yeah, and when we're looking as well at Dark Project, that's a team that actually has consistently improved over time. So we're looking at a good start in phase 1. So phase 2 a little bit lackluster, then they're coming back into phase 2. Then you get to the finals, and it's just pedal to the metal. They do not. Осы командада да біздің Қазақстаннан жігітіміз ойнап жатыр. Madness деген жігіт. We keep talking about how important it is for each team to have like
1 to 2 players that can just frag out big time and really be impressive. Бұл кезде ол points қараңдар. Финалда камбэк жасап жатыр Dark Project. Жақсы ойын көрсетіп жатыр жалпы. Dark Project. Бүгінде осылай топ алып ойнаса, болады негізі бұларға шығуға. EMEA-ға. Бүгін негізі осы Konina Power'дан күтем камбэк топ 5-ке примерно, топ 4-ке. Сосын Demuerta бар. Бұлар төменде тұр таблицада. Сосын кім? Айрер бар. Осы екі команданы да күтем топ 8-де. Absolutely love it. It's these moments as well that Dark Project kind of Енді базар жоқ ойнады. Excuse me қараңдар. Лигада қалай бітістинады, финалда қалай бітістинады жатыр. Екінші, үшінші фазада 8 ПТС орташа матчтан алды бұлар. Үшінші фазада 9. Финалда 4. Is that teams are maybe trying things a little bit more. We saw Gladiators try some splits, Major Prime maybe trying different positions and how they want to play the circle at the end game. Лигада жақсы ойын көрсетіп, қазір енді финалда ойнай алмай жатыр. Excuse me бізде. Бірақ бұл финал. Оны түсінуге болады. Қобалжу бар, давление бар. Мүмкін бүгін ойнайды шығар excuse me камбэк жасап. They might get a few eliminations here and there, like elimination heavy games, but they would never get to that late game after match 1, which eliminations we know with the point system is hyper important, but you still need to get those placement points. So we've seen like similarities between actually the side of excuse me and Game Lord that get the elims, but you need placement points still if you want to contest for top 8. Yeah, and when it comes to those placement points and securing them, I think that's also something we've seen from Kaspi team. I mean, they have had one chicken dinner on the board, so that's not something to be too worried about. But those podium finishes seems to be a consistency that a lot of these teams at the moment are struggling with. So in that regard, Max, what are your main expectations for today to be able to actually get some of these placement finishes? I would say you got to be careful about teams splitting. I feel like that's something that teams are trying to do a lot more, is control those late game finishes. So do not give any room to other teams. Titan қайда? Titan енді жоқ. Titan енді Arab Golden Galaxy деп аталады. Arab Golden Galaxy. Жаңа организацияға кірді жігіттер. Сол организацияның атын алды. Организация туралы сұрасам енді Titan Gaming организациясы енді жаңа состав іздейді өздеріне. And like 5 seconds later, they got control of like 90% of the circle and you're just cornered against the blue zone. So you don't want to give that space to some of the top teams because otherwise you're going to get punched. Yeah, that is a scary situation to be in. But today as well, Жай ғана организация Arab Golden Galaxy деп аталады. Регион өзгермейді. Африкада ойнайды жігіттер. Мені ойнайды. Слот қалды. Мұқанова 2. Қарағанда ассалаумағалейкум. Не үшін Титан шыққан айтпайды ма? Жоқ, айтпайды. Мен де ойнайым ма енді әргі болып? Иә. Да, солай. Arab Golden Galaxy. Осылай айту керек, жазу керек. Себебі Arab Golden'да 2 состав бар.
when we're looking at today, Galaxy, Galacticus, Cosmos, Arsh. I want to get 10 limbs. How realistic is that going to be? Because that is a very impressive goal to have for yourself as an individual. But then it comes down to being able to translate that and actually having it pay off on some of these maps. I would say reaching 10 limbs per game for all these matches today, I think that isn't possible. I would love to be proven Possible енді иә. Максманда айтып жатыр, бүгін енді өте қызық ойын болады. Соңғы күн, финалдың соңғы күні. Енді кука басталайын деп жатыр. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Кешедір соңғы көрсетеді ғой айрыр, иә, енді ойындарын татпай жатыр осы финалда айрыр. Конина өте ме? Өту керек бұйырса. Өту керек. Ассалаумағалейкум, стримға сәттілік дейді Мико. Уағалейкум, ассалам, рахмет жігіттер. КП алға сенем жігіттерге. Бірақ қиын болады, оны түсініп тұрмын. Өте қиын матч. Соңғы 6 матч. Не болатын білмейм. Бірақ білем. Қызық болады. Және де қиын болады бүгін. Өте қиын. Thank you for those and thank you Monster for sponsoring PMPL EU. We're going to be heading over to our first map of today and it's going to be Blank and John. Осы жерден 8 команда өтеді бізде. Келесі этапқа, келесі этап EMEA деп аталады. EMEA дегеніміз бұл келесі этап, бұл этапта бізде 8 команда осы Европадан ойнайтын болады, және 8 команда Түркиядан. Түркияда да ойнап жатыр 3-ші күн бүгін. Басылмаған ба? Иә, басылған жоқ әлі. Экс-Титан ойындары қашан болады? Экс-Титан жақын арада енді ресми турнир. Бұларда жақын арада КРК, Қазақстан Республикасының кубогы. Сол жақта ойнайды. Қазақстан чемпионаты. Ертең Арабия басталады ма? Иә, ертең Арабия басталады. Арабияда бізде слай машин составы. Тритон, Стизик, Лозик, Атакер деген жігіттер, айғырлар ойнайтын болады. Так, ал кеттік. Оазистан бізде басталды. Және минус су жақта аяқталады разлетіміз. 16 команда. Бірінші орында бізде Major Pride, екінші Gaming Gladiator, үшінші Mad Bulls, төртінші Game Lord, бесінші Sly Europe, Dark Project, алтыншы Kaspi Team, жетінші, сегізінші Konina Power. Иә, бісміллә деп бастайық. Жігіттерімізге сәттілік. Бүгін осы топтарын алсын, килдарын жасасын, EMEA-ға шықсын. PMPL EMEA қашан болады? PMPL EMEA Арабия біткен соң енді. PMPL EMEA бұл осы Африка мен Арабиян командалары ойнайтын турнир. Иә, келесі этап. Арабия енді әлі ойнаған жоқ. Бізде, иә, PMPL-дарын қазір келесі айда ойнап, сол Арабия, PMPL Арабия біткен соң ғана бізде PMPL EMEA басталады. Қазақша стрим үшін барлығына жауап беріп отырған үшін рахмет дейді Мико. Оқас жоқ, рахмет, сендерге рахмет Мико. Стрим жасайсың ба Арабияның? Бұйырса, иә, бұйырса жасау керекпін, бірақ әлі оған рұқсат алған жоқпын. Рұқсат алмасам да жасай беретін шығармын, білмеймін енді.
бан берсе бере берсін. Бірақ жасайым. Әлі жауап берген жоқ маған. Музыка үшін шешеді ол. Бұл менде емес, бұл ойын музыкасы. Ойын дауысы. Зона жақсы дейді. Көрейік. Командалар бүгін не дайындағанын көрейік. Кеше енді көрдім. Заготовка, мынандай кішігірім иә. Санукта көрдім. Тез лучшинап шығады командалары иә. Ротацияда ұстайды қарсылас командаларды. Оны көрдім. Кеше осылай дайындалды. Карта жағынан, ротация жағынан командалар бүгін ондай енді болат шығар. Тағы да. Так, Project көрсетіп жатыр бізде Latte, Wait, Madness, Иванеско. Кеше Wait осы солоға алып, Эрангелде топ алып кеткен жігіт. Осы Mad Bulls, Major Pride қарсы. Бұл енді хайлайт осы. Топ бір хайлайт менің ойымша PMPL Европаның. Музыка не керек? Қалай айтсам болады? Эмоция. Осы музыканы қосып эмоцияны шығарады болар. Көрермендер қарап осы музыкамен е. Турция қарап жатсын ба? Дука жоқ, ойындарын қарап жатқан жоқпын Турцияның таблицаны көрдім. Бұл жақта енді қызық негізі Түркия. Не бұл жатқан? Ана жақта футболисттер масқара топ алып бірінші орында тұр. Уверенно ойнап жатыр. Сенімді ойын көрсетіп жатыр футболисттер. S2G болса әлем чемпиондары я бізде 8-де де жоқ бұлар, я бірінші 8-де. Бұлар 11-ші, 12-ші тұр. Таблица Түркияда. Сол үшін айтып жатырмын, Түркияда өте мықты регион, мықты командалар. Турция мықты ғой, сіңгі қиын болады ау дейді. Айтпа. ТМТ-дан шыққан командалар, осы Европадан шыққан командалар Түркиялармен ойнағанда қиын болады бұларға. Деп қоятын сияқты. Түркияның командалары, біздің командаларымызда. Бірақ көреміз енді. Жүргізуші қарап жатырмын Түркияның дейді. Мүмкін бұларда слот бар шығар ПМГЦ-ға сол үшін осылай ойнап жатқан. Слот болса ПМГЦ-ға осы сезон онда олай болады ойнауға. Слот болса бұларда. Слот болмаса білмеймін енді, шықпайтын сияқты олар. Бірақ бұл жақта айырмашылық көп емес негізі. S2G-ға енді болады. Шығуға келесі этапқа. Бүгін жақсы ойын көрсетіп соңғы күнде. Қалдыбекті оны қайдан іздейміз? Ютубта PMPL Түркия деп жазасың, табасың. Бірақ бұл түркше стрим. Результат болса, результат шығардым кеше телеграм арнама. Так, Клозик, уағалейкум, ассалам, қалайсың? Міне осы жігіт ертең бастайды ойнап PMPL Аравияда. Қалай настрой Клозик ертеңге?
Айырасыңдар ма? Байлой ғой. Теплейсіңдер ма аналарды? Яу, ертең уже. Бұйырса дейді. Хорош, позин. Айырыңдар. Арабия нешеде бастады, оны осы Европа, бұл Европа біткен соң біле аласыңдар. Стрим дайындап қоям, осы. Ертең таңертең кірсеңдер, осы арнаға стрим дайын тұрады, сол жақта жазып тұрады нешеде басталатын. Стрим жасайсың ба Арабияның? Иә, бұйырса жасайым. Бірақ әлі рұқсат берген жоқ негізі. Бірақ рұқсатсыз да жасай берет шығармын. Бан берсе бере берсін. Бан берсе басқа арна ашып, сол жақта жүргізе берем. Так, ал зона, лабандита жаққа, пикада жаққа беріп тұр бізде. Үйден ойнаймыз дейді. Пинг салпы, қалай көзік? Арабияда. КП зона ортасында екен. Я, КП енді Лос-Леонста. Споттары зона. Алыс емес, осы матчта жақсы ойын көрсету керек бұйырса КП. 70-100 нормально екен ойнауға болады негізі. 70-100 дейді арасында. Жүргізе беремін дейді. Топ 10 өтемі. Я енді Арабияда 10 команда өтеді. Так, Агорин алып кетті Фурия бізде. КП. Кім, excuse me, Лос-Леонстан. Я ойнап жатыр уже. Конина пауыр жаққа. КП бірінші минусын алды. Екінші минусын. Енді 2 ойыншы қалды. Мейджор Прайд те келді қарандар. Позицияны алып жігіттерде. Так, LUCCI абалды 2 қалды бізде. Не істейміз? Жүргізу керек бұл турнирді. КП бізде кратерға кіріп апты, е? Сенем, смело. Сендерге сенем, жігіттер, қыздар. Смело аша берем. Бан берсе де. Басқа арнада аша берем. Ескі арнаға барамыз. Сол жақта жүргізем. Мына жақта бан берсе. Сонда еді ғой, негіз оны жауап беру керек. Так, бірақ жүру керек еді ғой дейді. Жоқ, ондай жоқ. Қалай жауат бұларда диспозиция болды. Соны ортаға қарай ойнағанда, ақпарат жинағанда арт жақтан шықты. Лос-Леонстан, excuse me. Ассаламалейкум, қалай жағдай, браттан дейді. Шүкір жақсы. Өзің қалайсың? Так, айрер, лабандита жақта. Айрер енді жақсы келді. Соның шетінде, бірақ позициялар ұнап тұр. Нексустарға,
Ақырындап шабуыл басталды. Бірінші нок кетті. Енді kpFACHE қазір мына жерде ал кету керек kpFACHE. Далаға шығып бұл жерде кемпта қалмай. Каверда бар ана жігітте. Он жақтан көмектесіп жатыр тиммейттар, бірақ бұл жерде хаешкадан ешқалай құтқара алмайды. Осы екеуі. Енді не істейді Nexus'тар? Октавинг за машина бізде екеуі қалды. Ана жақтан Major Pride кассиктарға тиісіп жүр. Нок беріп, ACES Доринді алып кетті. kpFACHE-ны ACES тағы да алып кетті. Тапок BEKA бір килдан жасады. АРР жақсы, бастамасы жақсы. Жақсы шүкірсіңге сәттілік адүші. Қазақша контент жасай берсін дейді. В общем, слайка бәрі болын kpLUCCI РР болашақта мерді алса ғой дейді. Медет, Ақырындап енді Қазақстанда міне жақсы ойыншы, жақсы команда, организация көбейіп жатыр ақырындап. Болашақта осы PMPL Қазақстан болса ғой, осындай арман. Оған әлі біраз уақыт керек. Ол үшін енді біздің жігіттеріміз осы әлем турнирларда жақсы нәтиже көрсету керек. Дука братан номеқа елден дейді. Бұл Татарстан жігіті. РР-да қазақтар ма не? Екеу, ACES BEKA қазақ. Так, ал зона Лабандита жаққа беріп тұр. КП зона бар. Екеу ойнап жатыр бұлар. РР Дагестан бізде файт. Дагестан болды кейттін. Қарадар РР. Тағы килл жасап жатыр РР. 4-ші килл. Және Дагестанды жауып тастады бұл жерде. Енді 15 команда, 55 ойыншы бізде матчта. Сол жағында міне Dark Project, Gaming Gladiator, зонадары қарай бізде Game Lord он жақта, Gaming Gladiatorдың Медбус болса бізде бұлар да сол жақта жүр. Зонаға кірейінде жатыр. Зерич кіріп зонаға, енді осы қалған команданы тарту керек. Және сол Зеричтің астында екі команда файт бастайын деп жатыр. Менің ойымша бұл жақта айта алмаймын қандай командалар екен бұл. Shockwave кім тағы да жоқ, бұл басқа команда. Кім зонаның астында жүр? Так, Kaspi Team және Major Pride. Осылай міне. Төмен бізде. Lasthero үстінде сол жағында. КП зона бар. Неге Қазақстандікі дейді. Бұлар енді осы организация біріншіден Қазақстаннан, екіншіден Қазақстан осы жылы енді Европаға қосылды. Осы турнирдан, ресми турнирларда. Сол үшін бұлар ВНЖ алып Қазақстанда гражданство ойнауға мүмкіндік бар. Ресейге болмайды ойнауға. Европада составты 4 Ресейден ойыншы ойна алмайды PMPL Европада. Сол үшін составта 2 осылай ойыншы басқа елден осы
Европаға жататын елден ВНЖ алады, гражданство ойнау үшін. Біздің жігіттер, например, Африкада, жігіттер Акзир мен Панчер ВНЖ жасады, гражданство. Африкада ойнау үшін. Бұлар Европада ойнау үшін Қазақстан ВНЖ-сын жасады, гражданствоны. Қысқасы осы Европаға жататын елден гражданство жасау керек ойнау үшін. Осы Европаға жататын елдерден. Так, Йол бізде кездесті нарвал. Жарайсың. Негізі Йол Бист лигада маған өтте қатты осы. Ұнады ойны Бисттің, бірақ финалда мүлдем ойын көрсетпей жатыр бізде Йол. 2 күн өтті, соңғы орындарда бар. Енді ВНЖ айтсам түсінбейді ғой. Көбісі. Сол үшін айттым. Гражданство дедім. Мен өзім оны білем. Бізге енді Қытайға, Кореяға, Японияға бір команда беру керек дейді. Бұл жақта енді білмеймін. Қиын болады шығар жігіттерімізге. Тып-тыныш осы Африкада, Арабияда ойнасын лучше. Европада. Осы 3 регион нормально. Негізі Арабия мен Африка топ. Европада қиын. Африкадан, Арабиядан болады өтуге. Келесі этапқа. Сосын ары қарай уже EMEA-дан тағы да өтуге болады ПМГЦ-ға. Алдыңғы жылы енді титандар көрсетті оны. Енді Африкаға барып ойнап бірінші попыткамен ПМГЦ-ға шықты жігіттер. Ерден басталады, Арабия ерден басталады. Біздің жігіттерге сенбейсің ба? Сенем. Бірақ қиын. Сенсен де қиын. Регион керек емес. Не үшін? Түркия, Европа деген регион. Япония, Корея, Қытай, бұл жаққа вообще қарамау керек. Қытайға да жібермейді, негізі Қытайда. Next level Қытай бұл. Оларда турнирлары осы PL өте мықты. Бұларда PUBG Mobile, киберспорт бұларда Қытайда бұл. Білмеймін енді киберспортшылары натуре звезды ана жақта. Трансфер бұларда Қытайда. Бізде жай ғана переход, былайынан бір командадан кете салады, басқа командаға кіреді. Бұларда как положено, трансферное окно бар. Бағасы бар ойыншылардың. Сатып алады бұлар ойыншыларды.
Корея Японияда пинг өсілес дейді. Я, пинг та бар, я. Керек емес бізде. Жібермейді да Корея, Япония, Қытайға біздің командаларымызда. Үшін сол, Корея, Япония, Қытайға бару керек ойнау үшін. Оларда бәрі, турнирлары бәрі LAN. PL, Қытайдың, Кореяның, Японияның турнирлары бәрі LAN. Арабия эфир бола ма ертең бұйырса болады. Істеу керекпін. Бірақ клинфит бола ма болмай оны айта алмаймын. Так, Matrix, ARR. Қайда жүр? ARR. Кім бізде? Аха, геймлордтар. ARR жаққа ойнап жатыр. Бірінші минус кетті ARR. Енді үшеу қалды. Геймлорд болса бұлар да үшеу. Бізде матчта тек қана Shockwave full. Және Lasthero full. Қалғандары бәрі минус алып ойнап жатыр. Excuse me, фурен жібермеу керек. Я дәл солай страйкер. Бұл жерде Касикпен бірге фурияны құлатты. Енді ай, фул жүгіріп қарандар. Сонаға баран деп жатыр Касиктен, бірақ олар тұталап шыққанда дәл сол жерден ұстап бұларды. Зонаға кіргізбей. Ал ана жақта Демуэрті, Lasthero жаққа нок беріп, шабуыл жалғастырып жатыр. kpFACHE оны көтерді. Тағы да нок рефлект тапты. Енді мандарин мен қыса шипа екеу қалды аяғында. Ал Демуэрті да болса, Демуэрті да бізде 2 нок. Бұларда да 2 нок, енді дискрим MALOY. Екеу қалды аяғында. Мандарин. Солы қалды мандарин, слай. Жабатын сияқты қазір слайдарды. Бұл жерде енді LG-шка жан жақтан командалар ойнап жатыр. VIRTUS.PRO да бар. Ана жақтан Excuse me. Демуэрті. Шүй зона кетті бұларда. Уақыт айта алмаймын, жігіттер. Әлі айта алмаймын. Примерно сағат 10-да 11-де басталады. Астана уақытымен. Қанат түстенге жерді КП. Так, оқымаймын. Алдай донаттарды оқымаймын. Команда. Қазақтар бар ма? Я бар. Так, жеті команда. 17 ойыншы Shockwave қалды бізде. ARR ұнап тұрмаған істеген негізі. Соны үстін тоқ алып өздеріне. Позиционка сплит жақсы негізі қазір. Қазір он жағында міне VIRTUS.PRO кім тағы да 2 команда файт бастайды. Сол жерге 3-ші патчмен кіруге болады ARR-дарға. Ал мына жақта болса слай бізді Демуэртен жалып тастады. ARR 7-ші килл жасап жатыр. Қазір құлады біздер. Excuse me. Шоквейвтардан біреуін алып кетті. Тағы да енді солы қалды Shockwave. Слай болса солы рефлект қалды. Птеншікті алып кетті фурия. Так, рефлект туралы білет. Фурия, бірақ бұл жерде зона. Зона жоқ. Тез өтіп алу керек. Фурияға. Міне, VIRTUS.PRO LG-шкада жүр. Nexus'тармен бірге, осы зоның 10 жағында.
көрінбейді жүрін экран. Қоя сал. Неге сіздерем ашық тұр. Ал. Так, фурия. Оқойзы қуатты болды. VIRTUS.PRO бірінші бұл жерде жабу керек. Сосын ары қарай уже... Сико да бар менде шоклайф. Сосын бізде excuse me мен айрыр примерно. Қалайын деп жатыр финалға соңғы зонада. Октавиан оқойзды алып кетті. Nexus'ta. Ya. Arabiyada slime машина ойнайды. Осы Түркияға барған состав. Түркияда әлем чемпионатында 4-ші орын алған команда. Арабияда ойнайтын болады. Команда, он ойыншы. Тритонды көреміз десе, я. Тритон, стильді, прозик, атаки бол стильдер. Ертен бастайды ойнап. Так, айры, BEKA, ACES. Давай, жігіттер. Камбэк. Ще жақсы ойнап бастады негізі айрыр. Бірінші матчта уже бізде топ-4 8 килл. Ары қарай енді болады негізі қазір міне. Excuse me. Секунд алса, айдересін топ-3. Топ-3 бізде. Кім тағда? Үшінші команда. VIRTUS.PRO бұл қайда жатыр. Фойды көріп тұрмын болды. Фойдын көріп тұрмын. Бару керек фойды жаққа негізі қазір. Бұл позиция керек осы файтта. Так, Алфоли, ана жақта, жоқ, қоталмады, ешкім қоталмады бұл жерде. 3-ке 3, excuse me, айрыр. Жақындап қалды, excuse me, бұл жерде ротация жасап, VIRTUS.PRO'ның солингін ал кетіп, енді айрыр, соның шетінде міне отыр. Оларда мүмкіндік көп емес, бірақ осылай фурияны BEKA стау алды, енді 3-ке 2. Көпшілік айрырларда, excuse me, бұларды зоны шетінде ойнап жатқан еке. Зоны қысып жатыр, бұларды синка бол, айрыр, жарайсында, айрыр. ACES, хорош, мә, көседе бар міне. Сол жақта, бірақ бұл заменада отыр, ойнаған жоқ бірде бір матч. Титандармен кп'лар бір ойында ойнай ма? Жоқ. Титан жоқ уже. Arab Golden Galaxy енді бар бізде. Жаңа организацияға кірді жігіттер. Arab Golden Galaxy. What a way to start off the finals, Max. I mean, maybe not. Don't look. Actually, no, I want to look at that. I want to look at the prediction because Sly again was in a really good position. They had that opportunity to potentially even get that chicken dinner, but they fell short. So what exactly happened that just made them not get that podium finish? So they had actually a really good dip to play from that was just north of the road, and my game plan was, okay, they're going to make sure that Demuerte and VP cannot pose a threat. They're not able to cross, especially Demuerte. But then they just move downhill a little bit and allow Demuerte to just flood in that position in the south, and then Sly just get overwhelmed because they don't have the high ground position. They can't really find any coverage. So it's just, yeah, they gave a small opportunity and then Demuerte took it, which is good from Demuerte. We said was a little bit silent, so they do get a few eliminations here. But what a comeback from ARR on this game. And I got to say,
the position and the reason why you guys all picked AR makes also a lot of sense, because from the northern side, not many teams were there. La Bandita outskirts allows you to get a lot of information on where teams are positioned for the late game. So, and also a really good fight versus Game Lord, I have to add to that. So, yeah, AR, no, also a very solid prediction. And in this case, the execution was almost flawless on their end. And тыңдап жатырмын ғой. Кішкене сәл ағылшынша білем, сол үшін тыңдап жатырмын. Не айтады екен? Так, 7 минут бар бізде матч басталғанша. Келесі матч бізде Санук картасы. 5 матч қалды. 5 матч қалды. Most elimination Fury дейді. Топ-травлары Milky Way. Longest elimination ropes. I'm not too sure, but a great game. I am so shocked that Excuse Me were able to get away with as much as they have this game. At one point, they're across the road against Kazakh team. I think there was Demuerte that was looking at them. There was also Shockwave. And they just push in the field. Көрейік енді қазір келесі Санукта не болады екен? Зона. Ең бастысы зона ма бізге? Соны жақсы болса ғой. Бүгінгі Сануктарда оң жақта, е? Сол жаққа бермей. Кеше де, е? Бірінші күні да. Айна 4 Санук болды, бір ғана зона оң жақта болды. Қалғандары бәрі сол жақта болды. Бүгін енді оң жақта болу керек негізі. Санук. Көреміз, жарайды. Матч басталымда қайта оралам. Алыс кетпеңіздер, жігіттер, қыздар. Actually, I'm looking back on their rotation right now. The thing is, they were in that position upon phase 3, where the game pretty much ended. They were there for phase 3, so there was very minimal movement. And they were making sure no clearing space, taking shots at teams around them. So that's good to see that they're trying to be aggressive as much as they can. But I do have to echo a point that John Blank made during the cast too, is that it's weird that we're not having Doran on and that Kime is playing. I think that it's been proven that roster would be just a little bit more efficient in these matches when it comes to taking those aggressive fights. So we'll see. And also Exo Machina not playing at the standard we expected after how he popped off during phase 2 and phase 3. So I feel like the potential is still there, but I need to see a little bit more after this game, because I feel like this was a little bit of a given. Yeah, fair enough. I mean, we're looking at the damage coming out from ARR, Excuse Me, the team that we highlighted coming into the saying, okay, we want them to show up Gladiators. I mean, they have 8 limbs. Even though maybe, you know, that's not the 10 limbs that they were looking forward to, it's still something to not take away from them. Shockwave has woken up as well. That's a team kind of that has been flying under the radar, Max. And it feels like having 7 limbs, it's a good start of today. Yeah. And it gives me hope that they are really pushing for finishing in top 8. Yeah, and I'm actually going to bounce this point over to another point, which is in this game, we actually saw Gladiators die early. We saw Mad Bulls die early. We saw Major Pride die early. What does that do? That offers a huge opportunity for the teams on the first page to maybe close that gap with the top 3, maybe even overtake their positions if this is something that keeps happening throughout today. And not only that, that allows more points to be spread throughout the bottom teams to potentially also climb their way higher up and maybe reach the top 8 for the very first time. So this is huge. This was a huge opportunity for teams to try and climb up as much as they could. And in this case, ARR and Excuse Me were the one to just get as many points as they possibly could. So if this happens again, no top 3 might not be as clear cut as we initially expected. Absolutely, but also having the awareness and the confidence to be able to take advantage of these opportunities that are given to you is something as well that I'm happy to see these teams take advantage of. Because if you're not too sure, you're waiting maybe a couple of seconds before you move in, that does kind of mess up the tempo. So happy to see that happened. But we're not going to be heading into Sandhawk. That is the second map of today. And historically, there are a couple teams that have performed very well here. So you got your Gladiators, Major Pride, your Dark Project, Konina Power, and Mad Bulls. I think Konina Power here, Max, is one of those teams that we consistently mention that, yes, it's Sandhawk. We are expecting them to perform well simply because of their drop location. But now that it's the finals day, are we expecting any teams to be interrupting that? Gladiators could be an issue. I'm looking also at your Major Pride, which are really good at defending those bridge/river crosses locations. So I like to see if that's going to go. Though going back to your Konina Power, I want to see Konina Power
have a good game when the circle goes to the west. Every time it goes to the east, they tend to make it into that late game. It's pretty much a given because, as you said, their drop location and they rotate pretty quickly in a central position. I want to see them get a podium finish or at least even a top 5 when the circle goes hard to the west and they're able to make those crosses against teams that are strong, like your Gladiators, like your Major Pride, also potentially your Mad Bulls and Shockwaves. So yeah, Konina Power, I want to see a little bit more here because you can't just expect the circle to always come your way. Sure, there's a little bit of luck factor in PUBG Mobile, but you also make your own luck to some extent, and I feel like that's Konina Power can try and work on things on how they approach the Western circles. Yeah, create your own luck. But we also have the overall standings in terms of where we're currently situated when it comes to the teams and the points that they have been gathering over the course of the finals. Major Pride breaking that 200-point barrier, sitting at 208 in total. But as we said it earlier, when we're looking at team 2 to 8, it's already very close. I mean, you get a couple of good games, you can completely change up the rankings. And with the game that we've just seen come out of, excuse me, they've already pushed themselves up a little further. Yeah, it's not as safe anymore. Game Lord, if they just get himself a chicken dinner potentially on the next game, which they've struggled, only 15 placement points. Yeah. For 59 limbs, that's not a good ratio. It's fair to say. Okay, Game Lord, we need to see them get to that late game. But right now, one chicken dinner would do just that. It would push you up in the top 3 and you could contest against it. So yeah, we'll see how things are going to be panning out. Though to the second page, Kazakh team has fallen off. ARR, one other game like this, no, even just a podium finish, they're on the top page. And ARR, this would be the clutch we need from them on this final day. Absolutely. And Sandhawk, this is the first, but also the penultimate Sandhawk that we're going to be seeing in spring 2023. We have once again our lovely casters ready to walk you through all the action that we're going to be seeing. So John and Blank, take it away. Ал, келесі матч басталайын деп жатыр бізде. 10 секунд қалды. Санук картасы. Давай, жігіттер. Айырындар. Ассаламағалейкум. Тук іштейді. Уағалейкум ассалам, Кубр. Қалайсың? Так, екінші матч. Санук. PMPL Европа соңғы күн. Зона. Так, разлет бізде сол жақта. Зона 10 жақта болатын сияқты. Давай. Зона бізге. Топ 1 керек. Сәтті стрим тілеймін. От души Кубрк. Стрелкамен көрсетіп жатыр, кім қайда барады екен. Бізде Докта, Лакавида, kpFACHE қазір командалар барады. АРР Парадайстың бізде сол жағында. Парадайста бізде Йол. КП Парадайстың 10 жағында. Нексустар Хауда. Сплитпен. Алға КП, алға. Алға, зона 10 жаққа. Давай. 10 жаққа зона. Зона 10 жаққа үстіге. Он жаққа үстіге. О, нормально. Ойнауға болады. Так, не істеуге болады? Енді қайық алып, негізі ана кемптарға кірсе болады негізі. Бірақ зона 10 жақта хаун астында болатын сияқты. Хаун астында, хаун 10 жағында. Немесе айрырда. Осы балоты жақта. Айрырдың үстінде балота бар, сол жақта болу мүмкін зона. Ондай зона көп көрдік. Сол жерде немесе хаун қасында. Осы экзомашина жүрген жер, негізі лесопилка. Ассаламағалейкум деп бізде келдік, ағайын. Бека, уағалейкум ассалам. Қош келдің, Бека, қалайсың?
АРР-ді КП жақсы ойын көрсету мүмкін осы матчта. АРР енді зонаның ортасында жүр. КП зона шетінде, бірақ зонада уже зонада бар. Зона үстіге беріп тұр. Дагестан мына жақта страйкерді тауып алды. Нок беріп. FACHE ана жақта yolдар, yolдар қоймайды осы картан басында. Біздің жігіттерге тиісіп. Айыру керек осы yolдарды. Саныпты маза бермейді ғой мынау yolдар. Тез лут жинайды бұлар. Тез қарандар лут жинап кетті уже зонаға. Позиция алуға. Так, FACHE алып кетті ме? kpLUCCI. Агори. Лут деген жоқ енді лут. Көріп тұрмыз. Бірінші каска ғана дене жоқ. Қару бізде МК және ДБС бар LUCCI-да. Бір хае, бір аптека. Буст бар. Командалар көп күтпей ротация жасап жатыр. Бұл енді түсінікті. Зона өте қиын. Қазір бармаса сосын кіре алмайды. Ассаламағалейкум G.G. Уағалейкум ассалам Расул. Так, кім бізде кейін Лорд. Танмоқтың астында кемпті алып кетті өздеріне. Слай болса excuse me жаққа келді. АРР кемпті ойнап жатыр. Ассаламағалейкум Дука, уағалейкум ассалам Хантер. Қалайсың? Так, ДМР-ді Касик бізде синкада жүр. Татмоқта ешкім жоқ. Негізі Татмоққа кіріп ойнауға болады. Так, йол. Так, Зерич стауып алдым. Йолдар қарандар. Қазір тез лут жинап, уже ротациялар қыста жатыр. Konina Power'ın mіне FACHE-ні алып кетті. Енді Мэдбустармен шайқасып бұларды Зеричті құлатты. Бірақ Мэдбустар қайтарды. Қарандар нок беріп алып кетті бұл нокты. Так, енді Зеричті көтере аламы бұл жерде? Кім өтеді екен топ 8? Білмеймін Хантер. Қиын. Айтуға қиын. Көп командада мүмкіндік бар, негізі. Бәрі камбэк жасай алады. БТС 7-8 орын. Көп емес. Так, 19, 124. Бұл дегеніміз 5 БТС айырмашылық. Топ 8-ге кіру үшін 5 БТС керек. Konina Power'ға. Ассаламағалейкум Дука, уағалейкум ассалам Джонс. Так, мына жақта G.GLADIATOR VIRTUS.PRO. Shockwave та бар сол жақта, сол жағында. Соны енді оң жаққа беру керек. Негізі КП. Жағалау жаққа кетті бізде. Позицияларын тастап. Так, зона бар. Зонаның үстімен ойнаса осылай. Nexus'тар қазір жағалауды тастау керек. Негізі және КП зонаны жабу керек бұл жерде, ешкім кіргізбей.
Зонаның оң жағымен үстімен. Топ 5-12 разница бітіз. Азайт бүгін дейді. Көбінде камбэк болады ау дейді. Көреміз оны, көреміз. Иә, мүмкін. Өту керек менің ойымша. Өту керек топ 8-де. Ол керек КП. АРР'ді камбэк жасау керек. Бірінші матчта топ 1 алып кетті АРР. ACES пен BEKA. Манки. Lasthero. Бізде екеу қалды. Теншік рефлект. Хае. Рефлект теншік. Қайда жалғыз жүрмін? Мына жақта теншік. Жоқ, рефлект қасында. Такай, теншік ұстап алды. Енді рефлект. Ай, бұл да кетті. Бұл да жігіт кетті. 16-шы орын. Lasthero. Майчапрайт болса, 3 кинын жасап, бұл жерде Дина жоғалтты екен. Енді 3 ойнайды, 3 жалғастырады. Так, бірінші орында Майчапрайттыр бізде. G.GLADIATORS екінші бізде қанша 170 41 ПТС айырмашылық. Б алу керек негізі. Чемпион болу керек Майчапрайт. Қалған командалар қандай орында аяқтайды екен білмеймін. Так, татмук жақта бізден Nexus кіріп апты қарандар және Мэдбус. Қазір осы жерде негізі файт басталса, ана жақта хау болсайды. Хауға кіруге болады Konina баруға. Сосын ақырындап 3-ші патимен баруға болады осы татмук жаққа. Сингл, HPJ'ді ұстап алды. Нок беріп, алып кетті HPJ'ді. Бұл біздің командама жоқ. Организация біздікі, Қазақстаннан. Бірақ жігіттер ойнап жатқан, Қазақстаннан емес. ТМД ойыншылар ойнап жатыр. ДМР'да міне MALOY бар Қазақстаннан бізде. Dark Project'та Madness Қазақстаннан, ARR, ACES көсе және BEKA. И Konina бар енді. FACHE мен LUCCI. Осылай қарандар хауға бармай, жігіттер хау татмуктың оң жағында кемп ұстап ойнап жатыр. Осылай. Соның сыртында бізде Dark Project пен Йол қалды. Сосын Дагестан бар. Оның жағында Kaspi Team хау жаққа бара жатыр бізде. Жігіттерде зона бар. Бірақ бұл кемпті стайла ма КП, стайлмай ма? Ана жақта 2-3 команда. Соның сыртында оның жағында LUCCI ұстап алды. Ноуми. 4-ші килін жасап жатыр Майчапрайт. ДМР-та болса 2-ші минусын алды. Дискрим MALOY енді 2 қалды. Так, зона енді келесі зона тағда 10 жаққа берсе қоя. Konina бар жаққа. Excuse me, жарайсын ол Matrix Black ұстап алды. Бірақ бара алмайды. ARR-дар. Excuse me жаққа. Бұл өте қауіпті. Бұл жерде full open. Тапық жатыр екен. Қасында, упорда. Excuse me-ларда. PLUCCI көрді. Matrix. Жарайсын PLUCCI өтіп алды. Бірақ тура флайк жаққа келді. Флайк. Фото жасап жіберді. Кемп емес, Konina бауырды. Кемп емес. Ашық позицияда отыр екен. КП. Қиын болады бұларға.
Жарасын Madness, керемет, 2 шот бұл жерде ДБСпен. Енді Касик. Касик жалғыз ғана Касик қалды бұл жерде. Платын алып кетті. Madness болса, бұл жерде кішкене уақыт керек болған. Емделуге, емделіп. Шығады қазір Касик жаққа. ДБСпен ойнап жатыр Madness бізде. Бірге бір бұл жерде Касик және Madness. Иванесканы көтеріп жатыр. Қазір Иванесканы көтерсе негізі болды. Касикті екеу жабу керек. Так, зона тағы да бар КП-да. Бірақ бұл нашар зона. Нашар зона деген нашар позиция. Сан жақтан командалар отыр. Қазір тағы да жылжиды командалар он жақтан. ACES'ті жоғалтты. Тапақты алып кетті. BEKA нокта. Тек қана Elementrix қалды енді бізде. BEKA'ны алып кетті болды. BEKA'ны алып кетті. Енді Elementrix соло. Мазар жоқ, Меко. Атып қояды екен. G бұл жерде, шоковейфтарды жауайын деп жатыр. Упорда екеуі, оған екеуі арт жақта кавр беріп жатыр. Тегізе хайе, оған емес. Тағы да хайе. Бір хп әні жақта тағы да бір хайе. Лақтарса нокта ауат. Dark Project негізі көмектесуге болады. Game гладиаторларға Матикс Новиксті қуатты. Енді әрғарай не істейді екен? Game Lord ана жақта Yolдармен файт. Және Дагестан қарандар. Дагестан кездесті Yolдармен. Yolда тек қана бист қалды аяғында. Тура Konina бауырдың қасында отыр қарандар. Ана жақта Дагестан мен Yol бітетін сияқты қазір. Кип қана қалды бізде Дагестаннан. Так, зона бар тағы да. Konina бауырда. Топ 5-ке ойнауға болады негізі қазір. Біріншіден осы бистті жабу керек. Және VIRTUS.PRO-ны кіргізбеу керек. Konina бауыр. Жарайсын Elementrix, ARR, кетсімді алып кетті. Elementrix. Так, ARR кетті 12-ші орынға. Хавлик, excuse me. Хавлик пен Black 2 ойнап жатыр. Excuse me, бізде 5-ші орында тұр қарадар. 136 ПТС. Так,
125 ПТС бізде 8-ші орын, 7-ші, 8-ші, 9-ші орын 125. Айрыр 124. 8 команда өтеді ары қарай. Уағалейкум ассалам ануар. Рахмет. Бұл повтор. Көрсетіп жатыр осы файтты елмен Дагестандардың. Осы елдар санукта маза бермей жатыр біздің жігіттерге. Осы Konina бауырға стап шаршатты осы елдар. Картан басында минус беріп Konina бауырға кешеде осылай шықты. Алдынан Konina бауырдың бүгінді міне FACHE ұстауы. Так, Агорин тапты, Агорин оқты, енді Абалдуй. Сол Абалдуй қалды бізде. Нексустар алып кетті бізде. Агорина. Нексустар қайда бұлар? Татмоқ жақтан қарандар алып кетті. Абалдуй қаттап, тыныш жату керек бұл жерде. Геймлорд, Major Pride, Эффект, Курик, Сайгамен жоқ бұл жерде. Аны жақтан Нексустар атып жатыр екен. Так, ал топ 7. Тағда 2 команда кетсе ғой қазір лоббиға. Konina бауырдан басқа команда. Так, 3 ПТСін алады. Және Абалдуй тағда килл жоқ, 2 килл жасаса жақсы болар еді. Корпус Абалдуйды көрген жоқ. Көрмейді. Бірақ қазір табатын сияқты. Мына жақта Меку соло қалды. Абалдуйды тапты болды. 7-ші орынға кетті. Қанша ПТС? 1 ПТС? Плейсмент. Синглда мына Соник. Синглда да жапты. КП 1 ПТС алды. Бұл жерде Геймлорд, Нексустар қалатын сияқты. Мэдбулстар бар әлі. Мэдбулс тағда бар. Олар екеу ойнап жатыр. Тулика екеуі, Снопта, Викторды тағды қуатты бізде Нексустар. Геймлорд бізде 7 килл, Нексус болса қанша килл? Мэдбулс 2 килл. Нексустар кетті. Пуш жасап Мэдбулс жаққа. Бұл жерде енді Мэдбулстарды жабу керек Нексустарға. Сосын ары қарай уже Геймлордтармен болады файт жасауға. Мэдбулстар бөгет бол жатыр осы жерде Нексустарға. Сталады. Мэдбулстарды бірақ Геймлордтағы осы біріне қаранды. Біреуін алып кетті. Енді үшеуі кемпта, Хае болса, Молик болса, бұл жерде Геймлордтар. Молик Хае беріп жабу керек негізі Нексустарды.
алады екен. Кеймлорд па Nexus па? Кеймлорд Акаши. Ұстап алып бұл жігіт тағы да бір нок Nexus'дар алатын сияқты бұл картаны. Базар жоқ Кеймлорд негізі. Бұлардың карталар негізі Кеймлордтардың қай граундтан ойнады бұлар. Nexus'тар болса кемпта, соның шетінде болды. Көреміз жігіттер, көреміз. Көрдім. Так, берген жазды. Жаңғазы. Әлі 4 матч бар бізде. Келесі рангби картасы бізде болады. Your order is here. Oh, thank you. Thank you. Так, жарайды. Үзіліс. Матч масалына қайта оралам. Welcome back to the analyst desk. I'm Jeannie, this is Max, and we're going to be breaking down what we've just seen. Myself and John have done quite an okay job in terms of predicting what team is going to get that chicken dinner. Blank has got a good one himself. But Max, once again, it feels like your predictions Which team will troll Max? Do you see that? Which is like really interesting because it did kind of feel like you got trolled a little bit because they had all their players and Mad Bulls had only 2, but so the maths is not really mathing. The max is not mathing. It's not Yeah. working out. Can we just skip this segment for the next few games? Thank you very much, production. I'd appreciate it. But yeah, Nexus Gaming, and we're talking about the teams that needed to get points right. This is huge for, of course, your Nexus Gaming, because we said it, the top teams not getting as many points as they possibly could. You're not seeing huge games from Mad Bulls, from Gladiators, from Major Pride. So this opens up once again 2 games in a row now, the floodgates for some of these teams to close that gap and climb up towards that potential top 8 position, which is the case for Nexus Gaming. And really, Janiro, what a breach.
that came through from Nexus Gaming. The way they used the Molotovs to block out the windows and the doors so they can't get shut down on their cross above the road. And then they just get even closer. A second molly, you just know exactly where the players are going to be. They're going to be in the corners on top of some furniture to make sure they don't get hit by the molly damage. And it becomes very predictable. You just got to check your angles. So what a game. I feel like they've done so many mistakes in this position before, Janiro, that now they know exactly how to play this game down to the T. And they do get themselves the chicken dinner here with Doran popping off. You know what? Doran is back, baby. We said we wanted to see more Doran, and he's here, and he's bringing the heat. Yeah, Doran really said, you know what, Max, let me help you out this time around. I'll fulfill one of your wishes. That might not be your prediction, but still one of the things did end up going your way, so that's something to be very happy about. But Nexus had quite an incredible performance this time around. I mean, we said it ourselves. I mean, you said it as well. Just having those mollies spread on the wooden floors, that was an absolute nightmare for Mad Bulls. Look, I'm going to describe the Sanhok meta in 2 words, okay? Yes. DBS, Molotov, okay? That's what you want, because it's all about those breaches in the late game, and you know, if you have that DBS, it's very easy to check those windows, check those doors, check those corners, and it's also very easy to just block out a big portion of these buildings, because, as you might know, Sanhok, compared to like your Miramars or your Wrangle, a lot of the buildings have wooden floors, and if you put a molly on the wooden floor, it spreads. And that's why we want to try and have as many mollies as possible, which is why I think that if Game Lord held on to their mollies just a little bit longer instead of throwing them like in the open ground, which is where they're the least effective on Sanhok, I feel like this would have been a Game Lord win pretty easily, because you just throw it inside the building, it spreads, and it slows down the move out from Nexus Gaming. Potentially even they take damage to the Molotov. So I feel like, no, the mollies were just a very important resource the Game Lord did not keep. Like here, for example, puts the molly, and instantly Tulika forced to move away in a corner. Fleeke cannot go anywhere else because the molly is just shutting down his movement space. And then Nexus just heal up from their wounds, up as the 3 players. And what a bunch of shots that came in from Doran. Absolutely clutch. His first game of the day, and he's clutching it up, securing the win for his team. I want to see him play all of these matches today, because he is already looking on fire. Yeah, he's definitely warmed up and ready to go. 5 elims in total, as we said it. I mean, that is more than 50% of the kills that we've seen Nexus secure this time around. Havli from Excuse Me also stepping up to the plate in terms of doing some damage, in terms of getting those numbers up. But unfortunately for them, that wasn't enough to get that chicken dinner. But they still had a good performance, and it's one of the teams that we highlighted earlier today, Max, saying we want them to perform. And it feels like 2 games now in a row, they have genuinely given it their best shot. I'm also, Cal caught me catching, drinking my monster, sorry there. But, excuse me, no, good game. They eliminated my prediction. I don't appreciate that, but it's still doing better. They're still doing way better than what it did in the first 2 days of the finals, which I can appreciate. So good on them, getting some points in. They need it. And I'm really actually interested to see what the leaderboards potentially look like, because the fact that the top team's not been getting as many points, Game Lord getting good points here, Nexus 2, I think we're going to have a way bigger shuffle in the rankings than we initially expected, because we saw the top 3 at the start of the day, Janiro, as like these 3 teams that would be almost impossible to take down. But as how things are going, that gap has closed significantly. Look at Game Lord back in top 4. Nexus Gaming has been pretty much 48 hours since we saw them in the top 5, and now they're back up there. Also, Excuse Me, it's all over the place, and I'm loving it for this last day. It makes it so much more intriguing to see who's going to make it in the championship. Yeah, absolutely. We said it earlier today. We're like, okay, Major Pride, you know, broke that 200-point mark already. But realistically, if they have a little bit of a slower day alongside Gladiators and Mad Bulls, it does allow the remaining teams to fight for the scraps, move up on those ranking tables, and maybe even dethrone them. So far for the last 2 maps, that does seem to be the case. We still have 4 more maps coming your way. A Wrangle will be that next map. But also, another thing that I want to see on the second page is Domarte specifically, because they're currently standing on 12th, 115 points. So we haven't seen like any pop off out of your mind crazy gameplay from the Muerte, but we've seen them slowly climbing up, and I feel like with that consistency, potentially we can see them get a chicken dinner, which could push them on to top 8, because it would be a little bit of a sad situation to be in if you've started the season so incredibly strong on phase 1, and then you come into those phase 3, you come into the finals, and you're kind of not really тек қана аналитика болғанда осылай естіп отырамыз иә, осы жаңа эраны максималда ойын болғанда командатор
Demuerte chicken dinner. I want to see it happen today. And I also want to see Max get his prediction right. But Monster, thank you for making it possible for us to go through all these games because the energy is needed. We're going to be heading into Wrangle, the third map of today. It's going to be John and Blank once again covering all the action. Comeback'ты күтем. Так, Рангель, бірінші Рангель бүгінгі. Көрейік, не болады екен Рангельда бізде. Уағалейкум ассалам, депутат. Ассаламалейкум, Нұрболат. Неше катқа қалды дейді. Үшінші, міне енді басталды, тағы да 3 матч бар мынадан кейін. Уағалейкум ассалам, депутат. Так, ерден сен қойыз. Так, разлет бізде камешки жақтан, сталбер жақтан Сосновкаға бара жатыр. Шағымыз ұшып бара жатыр. Так, зона гадка Эверест. Па, не? Most Elimination Striker дейді, бірінші орында тұр 28 кило жасап. Номи екінші орында тұр 24 кило. Эффект үшінші 22 кило. Базар жоқ. Монтерпрайттар айырып жатыр киломен. Так, жоқ, зона 10 жаққа беріп тұр бізде. КП фармда. Так, бұл зона. Ясная поляна астында ма не? Негізі қазір тез лут жинап, слайда алдыға жіберіп, шылтарға кіру керек, менің ойымша КП. Шылтар немесе каскадер трамплин жаққа өту керек, мэншанға өтуге болады. Бірақ бұл жақта қазір Демуэрті тез лут жинап бару керек. Көрейік. Так, Макбул Сражок, Дагестан, мектепте, Касик Починки, АРР бізде. Так, бұлар қайда барады екен? Гейминг Гладиатор бізде, Фейри бер жақтан, Dark Project бізде. Так, Квари Приморск жаққа бара жатыр. Монтерпрайт Новорепка, Йол Сосновка, Гейм Лорд Ясная да бізде. Так, Шокоев Северный, Excuse Me. Жоржықта бізде, төмен Жоржықта. Nexus Мильта Power, VIRTUS.PRO Мильта, Демуэрта, Липовка. Осылай. КП-да зона бар, фармда. Бірақ бұл зона ары қарай жоғарыда болатын сияқты. Кимлордтың үй зонасы негізі. Менің ойымша. Соңғы матч шешеді бәрін. Соңғы матчтарда шешіледі бәрі. Звук игры дейді тука. Так.
Аха, осылай қостым, рахмет. Так, 16 команда, 64 ойыншы. Гладиаторларды көрсетіп жатыр. Тигізей. Репер жақта жүр бұлар. Ассаламағалейкум, уағалейкум ассалам ақан. Так, айрыр бізде вересінің астында жүр. Көпе топ алады қазір дейді. Амин. Алсын. Бұл топ керек. Дәл қазір керек бұл топ. Сосын арғара 3 матч стабильно ойнаса керек болушы еді. Айрырда топ керек, жақсы матч керек бұларға. Жақындап қалды топ 8-ге бұлар. Бұларға да өтуге болады. Бүгін топ 1 алып бірінші матчта камбэк жасады кішігірім. Йол, Хаймоспен барады екен, ә? Оң жақпен барса ғой, ә? КП-ны жақта ұстап алса оларды. Маза бермеді ғой осы йолдар сандықта. Еще ойын қалды. Қазір міне 3-ші матч, сосын тағы да 3 матч бар. Тез ротация жасайды екен бүгін командалар, көп күтпей. Так, FACHE кетті ақпарат жинап. Аха, касиктарды көру керек қазір FACHE. Стауға болады негізі осы страйкерін көшіпті. Жоқ, мына жақта ешкім жоқ. Аха, касиктарды көру керек негізі. Я көрген сияқты. Я көрді FACHE. Так, алын істейді екен енді. Касик туралы біліп тұр. Ары қарай жылжи ма, әлде қала ма осы позицияда КП? Ой, Агори. Так, ага. Дайындалып жатыр касиктер. Тағы нок берсе бар алады. Тағы нок бермесе бармайды. Жоқ, болды, Агорин көтерді. Агорин көтерді. Кетті бұл позицияны тастап жігіттер. FACHE жаққа кетті. Юникорнды стайын деп жатыр Дагестандар, бірақ кетті бұл позицияны тастап. Ал зона қайда береді екен? Мә, зона қарандыр не істеп жатыр, оң жаққа бермей сол жаққа беріп тұр. Командалардың бәрі қарандыр не істеп жатыр. Соның шетінде қалды бәрі, зоның сыртында қалды. Так, касик кету керек қазір сол позицияны тастап. Астына бару керек. Бірақ бұл жерде юникорн ғана қарандырып деп үшін ұсталады. Тағы да енді көп ротация болады осы жақта. Ұстауға болады негізі касситтарға. Қазір осы командаларды килл жасап
Өтіп алды, бәрі өтіп алды. Йол, бізде картошка жақта. Так, зона болса. Қайда бару керек? Венецияға? Венецияға бару керек. Папишқа. Жігіттер. Жоқ, жаққа барған жоқ. Агори тапты позицияны, бос позицияны тапты Агори. Бұл сражокта отыр. Ротацияда ставам. Тарапынан кіріп бара жатыр. Негізі жақсы позиция алған өздеріне КП. Соны сол жақта болуы мүмкін. Так, алына жақта Major Pride. Yolдармен fight, effect. Так, зира таста. Тастың артында отыр бізде қызы манки. Мына жақта Мичу ойнап жатыр екен ЛГшкада флангпен. Так, Номи нокта. Оны көтеру керек енді. Сосын ары қарай уже жалғастыруға болады файтта. Соны қайда береді екен? Тағы да қараңдар. Мә, не деген hard shift. Тез осы позицияда қалмай жігіттерге қазір КП-ға зонаға өту керек. Зонаға өту керек бұларға. Мүмкіндік бар ана жақта. Моспен өтіп бара алады. Не істеп жатыр? Рожок жаққа барып. Қазір жоқ КП. Рожокқа өтіп алып. Интересный страйкер, тағы да рожоктан ДБСпен. Онда бәрі рожокқа келіп алды. Рожокта болатын зона ма не? Ну, олай ойламайым негізі. Қазір зона үстіге беретін сияқты тағы да рожоктың үстіне. Не үшін бәрі спотқа кіріп алды? Не үшін рожокқа бара жатыр бәрі? Түсінбей жатырмын. Шифу манкин салды. Major Pride бірінші минус. Рожок болмайды ғой мынау. Рожок болмау керек бұл зона. Қазір екі зона сол жаққа берді. Иә. Қазір үшінші стадия, төртінші енді қайда береді екен. Тағы да сол жаққа беру керек негізі. Бірақ ол жаққа берсе болды. Тып-тыныш ғана отырамын қарап.
Так, соның үстінде бізде Nexus, Shockwave, ARR, Game Lord. ARR жақсы позиция алғаныз, соларда болады. Так, Рожок қарандар, Рожок. Excuse me, бізде зоның ортасында. Так, КП. Нормальный позиция алған өздеріне. Кейін Гладиатор Папичті ойнап жатыр. Зонаның сол жағында. Азонның үстінде міне. Shockwave, ARR. Қалмау керек осы жерде ARR. Керек емес бұларға осы жерде отыруға. Қазір зона тағы да төмен түссе, Рожок жаққа сосын өте алмайды бұлар. Дәл қазір кету керек бұларға. Ана жақта гейминг Гладиатор отыр Папичта. Бұлар жібермейтін сияқты ARR-дарды. Үстінде жүрген командалар не істейді екен? Қызық. Aslında bize Dark Project Major Pride kaldı zonun sırtında. Timur Nexus tağda кездесті. Алдыңғы матчта финал, финал болды осы Nexus пен Game Lord. Енді міне тағы да кездесті, бірақ уже каптан басында кездесті. Game Lord үшін алайын деп жатыр жігіттер. Алдыңғы матч үшін екен қуатты. Капахалан жоғал кеткен жоқ. Бұл жерде нарвал смога ашып Nexus'тар. Бұл жерде әлі тірі жүр. Панкпен шығып, қазір осылай ақырындап жабу керек Nexus'тарды Game Lord. Так, Дорин мен Октавиан екеуі. Так, тиген жоқ. Октавианға бірде-бір оқ тиген жоқ, бәрі көлікке тиіп жатыр. Негізі трайкбай соған мүмкіндік болды осы Акашида. Фурия Октавианды қуат, тағы да бір нок Nexus'тарда. Соның үстінде осылай қырылыс болады қазір шайқас. Астында Рожокта енді тып-тыныш қана отырады командалардың бәрі. Дұрыстап қарап ал Нурик. Бұл сәт тағы да повтор көрсетті. kpLUCCIға қалай нок берген. Так, ал тағы да зона Рожок. Мә. Сендер осы титандарға, басқа командаларға үйреніп қалдыңдар. Бұлар агрессивмен ойнайды, базар жоқ. КП бұлай ойнамайды. Бұларда басқа плейстайл. Дорин базар жоқ. Нарвалындарды хаешкамен тағы да бір хай алып кете ала ма? Жоқ. Қанша екі хай тағы да бар. Ай, Акаши, авайла. Тема хае? Келген жоқ.
Так, аха, шаболда ойнайын деп жаттар. Бұл дұрыс негізі. Рожокқа кірмей осылай кішкене сәл жағалауда отырап күтіп. Ең бастысы осы. Соның үстінде шоквейв шықпаса болды ARR жаққа. Так, беканы жоғалтты. Үшеу ойнап жатыр ARR бізде. Мына жақта геймлорд. Торинді давайын деп жатыр. Екінші нок, үшінші жоқ. Кете алмады, базар жоқ бұл жерде. Дорин қарандар. Екі нок үлгерді беріп геймлордтарға. Мед Булс келді, бұл жерде естіп, осы файтты. Геймлордтарды жабуға мүмкіндік бар Мед Булстарда, бірақ ана жақта шоквейв хайграундтан атып жатыр. Кейін болады Мед Булстарға шығуға осы геймлорд жаққа. Астына бармау керек Мед Булстар. Шоквейв бұл позицияны тастау керек. Зона жоқ бұл позицияда. Суға өте алама өтті. Бұл жерде геймлордта, ана жақта excuse me да бар. Қазір бәрі болса аулайды суда жүрген игроктарды. Енді бұл жерде шанс жоқ көтеруге, таймингті жоғалтады. Білмейсің де ары қарай не болатын. Бір игрок үшін тоқтамау керек осылай ротацияда ұстағанда. Сонда атысу керек kpFACHE. Бар осылай өнеді. Бұлардың плейстайлдары сондай. Картада файт болмайды бұларда. Тек қана осы соңғы зоналарда. Бұларда плейстайл басқаша. FACHE алып кетті kpFACHE портта. Мейджор прайдтармен. Не болып жатыр? Агори мына жақта, болды мына жақта. FACHE'ні тағы да алып кетті. Екі ойыншы қалды аяғында kpFACHE. Так, кетті пуш бізде жан жақтан командалар. Сыртында қалған командалар кетті пуш жасап. Gaming Gladiator. Екеуін жоғалтты, енді тағы да екеу аяғында. Ана жақта меркоматикті көтеріп жатыр. Жарайсың фурия. Так, тегізін алып кетті. ARR қосыла ма? Негізі ARR қосылу керек осы жерде. Excuse me да, Gaming Gladiator'ды да жабуға болады. Так, болды, Gaming Gladiator 13-ші орынға кетті, 3 килл жасап. Сынауыстал кетті геймлорд бізде. Шоквейв тағы да бір минус. 11 команда, 32 ойыншы бізде матчта. Мұсылемен фурия дейді. 5 килл жасаған екен. Бек 3 килл. Сәуір 2 килл, Рокси 2 килл, Фек 2 килл. ARR, экскюзме қарсы. Так, біреуін алып кетті ARR-ді. Ана Балдуй, ана жақта эффект қуатты алып кетті. Жарайсына Балдуй. Біз бұның өзі тұрып жақаны жақтан птенчік шықты мәсілай. Екінші жақтан шығып, нок беріп Абалдуйға номи алып кетті Абалдуйда. Енді Агори қалды.
Konina алып кетті. Ал зона айрыр да бар. Айрыр жақсы. Зона шетінде қазір осы ражокта енді тағы қырылыс басталады. Осы матчта енді excuse me. Жақсы позиция бұлар. Топ үште болу керек. Кім тағдырды? Айрыр. Жатып осылай холд жасап. Бұларды мүмкін топ үште болады. Ал тағы да кім бізде бар? Бұл немесе геймлорд. Бұл жерде енді көрейік қазір. Геймлорд жапса, геймлорд болады топ үште, Мөдбулс жапса, Мөдбулс болады. Бірақ байт жасамай Мөдбулстар ражок жаққа кетті. Мөрді үшеу ойнап жатыр. Смок лақтырып, мына жақта енді геймлорд және Мөдбулс. Бірінің тапты, қуатты геймлорд енді арғарай кетті. Жарайсын тағы да жақсы қайе енді тағы да екі жақтан байына қысып Мөдбулстарды жауып тастады демөртімен геймлордтар. Геймлорд бізде 8-ші килін жасып жатыр. Excuse me, 9 кил. Ал кетті Дагестан. Енді Дина солы қалды, бұны жабу керек дейсіз. Дина базар жоқ бұл жерде. Малойды қуатты. Айқай кетті әресі. Малойды алып кетті. Енді дискриммен қапелер қалды. Екеуі. Касиктен кетті алтыншы орынға. Эйсісті басып кетті. Хавлик элементрикс әресін қайтарды. Хавликті алып кету керек енді. Алып кетті. Ал Дагестан бұл жерде Темуэртаны жабуға дайын. Тағы да бір жақсы қайы. Және Темуэрта бізде 4-ші орынға кететін болады. Айрыр 5 бізде 1 кил жасап. Темуэртаны жабу керек Дагестан дәл қазір. Сосын ары қарай уже excuse me және геймлорд. Кал Дагестан, геймлорд, excuse me. Геймлорд 4-еу, Дагестан көтерді нұқты, excuse me 3-еу. Лимбо бұл ұстау алды. Киптаны жақтан ұстау алды. Екі жақтан қарандар геймлордпен. Excuse me, Дагестандар жауып жатыр. Бір ғана ойыншы Шифу болды. Онда жапты. 13 килл. Excuse me, 10 килл геймлорд. 4-ке 3 қалды бізде. Геймлорд және excuse me. Көпшілік енді геймлордтарда.
Так, ал бұл жерде excuse me негізі көп күтпей өздері нок іздеу керек Gamelord жаққа қысылмай. Нок берсе ары қарай болады ойнауға. Нок бермесе қиын болады. Фурия көрген сияқты Робс бұны. Жоқ, көрген жоқ. Сол жақта астында қымдап шөппен өтіп жатыр. Excuse me. Арғарай тағы да бір нок. Фурия да кетті. Gamelord. Үшінші матчта бізде топ алған команда. Түсіп кеткен сияқты. Мен настроением былайынан қатты түспейді ойынды қарағанда. Сендер ол чатта былайынан жазып кетіресіңдер настроениенің бәрін. Мен до конца сенемін. Жарай, 3 матч қалды. Давай, КП. Жігіттер, жиналыңдар. Матч басталғанда қайта оралам.
And with that, the first angle of the last day of the finals concludes, not continues, because we have another one coming later today, but we're going to be breaking that down. Before we do so, just a little reminder to follow us on the socials. The QR code is under Max's head. Just scan the code, you'll be okay. I don't really know what to say at this point. But also a little reminder that there's a survey that you can fill out to give us feedback in terms of what you've enjoyed and maybe plans for the future. So please do fill those out. We do appreciate it. Let's start off immediately, Max, by the fact that you predicted a team and they didn't get the chicken dinner, but they didn't also die. Yeah, they didn't die right away as I predicted them. Absolute major W for me. I'll take it. You know, those are rare in the finals, so I better make those point counts while I still can. But what a match coming out from GameLord, from the brink of death. Ginero, they come back swinging as a 4-man team and they take control of that ridge line. But not only that, like, Robs is an absolute mad lad. Like, can someone stop this guy today? He just doesn't give any he doesn't give a damn. Okay, I was going to say so another way, but he doesn't give a damn. That's a way politer way to say it. But Furia, his nades has been absolutely on point. I think we're going to have a clip to showcase at one point. But Furia, that defense versus Gladiators was chef's kiss. Absolutely incredible. Beautiful. Yeah, I mean, Excuse Me did manage to get pretty far ahead, but as you said it yourself, GameLord is a little bit of a tight spot, but they still come out on top. And with that, 22 points in total, 12 from the elims, and 10 from the placements. I mean, correct me if I'm wrong, but that is a pretty high number, one of the highest we've seen in the finals. You are not wrong. You're indeed correct, Ginero. These are really good numbers to have. Wow, you should be analyst. You should swap roles. Look at that. I mean, thank you. we talked about it on the pre-show, right, Ginero? We were looking at GameLord and Excuse Me in a very specific sense that we wanted more placement points coming out from these guys. And what's been happening? They've been getting towards that top 5 podium finish position pretty much every single game, if I'm not mistaken, except one, I believe, for the side of GameLord and Excuse Me. But they're getting these points in, and we're not seeing these big pop-off games from your Gladiators, from your Mad Bulls, from your Major Pride, which means there's still that wiggle room towards the top page that we didn't expect at the start of today. So, as John and Blank were mentioning during the game, it makes today so much more interesting because everything is still moving all over the place. That first place team might be a team that we just didn't expect because the middle of the pack is just popping off so hard today. Yeah, absolutely. And that's a scary position to be in, especially if you've already put your prediction down on the Instagram post. But that's okay, because we're going to light up the mood a little bit with a clip that Max would like to highlight. Yeah, so this is actually a push coming out from Gladiators. They didn't have really too many options here, so they were kind of forced to go for one breach. This position does make sense. If you do win this fight, you're in one of the best, if not the single best position at the time. But the way Furia in particular played this position versus Tixi, he had an 8 in hand, the instant Tixi pushes up, switches over to that auto shotty and gets the fight, which that requires some instant reaction time from Furia. Then gets back up and he's like, before going for the res onto black, little underthrow grenade. And it's the fact that after the underthrow grenade, look, the grenade goes down, he also pushes up with Beck, and instantly that's the strong synergy that's been displayed by the team. During the nade that comes out, if they move away from the grenade explosion, that's when they're vulnerable, because that's when mistakes typically happen to avoid the damage, and Beck was there to just lock down the fight in case they do survive that nade. So I love the communication displayed in that fight from Excuse Me, and I want to see more of it, Ginero. It's been great. Look at that redemption arc today. It's been fantastic. Yeah, the redemption arc today has really been showing 13 elims so far for them in this game, 12 GameLords, we have 10 by Dagestan. I mean, Dagestan as well, it's one of the teams that we kind of just left towards the middle of the pack, if not the bottom of it coming into the finals. We're like, we didn't really highlight it. We highlighted Shifu specifically as an individual player, but it didn't feel like Dagestan had what it took to be able to come into the finals and kind of start swinging around. But this game specifically, they've put up such a great fight. Yeah, I think Keep is also a pretty solid player when it comes to the team, but as you said, right now, just having Shifu being the player that we talked about so much is not going to be enough to stand out in the grand scheme of things in this tournament. So you're going to need a little bit more. No, 10 eliminations is definitely going to help achieve the kind of results you need if you want to try and push yourself up in that top 8 position. But look at Robs. He just doesn't care. He just, I feel like he's married to the DBS at this point. Every time I go to his POV, he's like DBS in hand, meaning absolute business. And it works out a lot of the time. So I'm impressed with Robs and how he's been able to perform this season as a whole. And I love this fight in particular because Dagestan were weakened by the fight between them and Excuse Me. And they're like, okay, they're trying to retreat. We're just going to open our loving arms and pick up 3 eliminations pretty much, which allows them to reach the double digits right after that fight, get that last elimination on to Keep also.
And I love the team synergy of Game Lord. So really, I would love to see a Game Lord top 3 podium position at the end of today's matches. And with games like this, chances are the French powerhouse might be able to compete for that podium spot. Ooh, I'm hearing a little bit of French hopium coming through, Max. Is that correct? Yeah, hopium, big hopium. Hopefully not copium at the end of the day, but it's off to a good start. So my hopes is still alive. Well, let's have a look at the overall of today in general, just to have a little bit more of a feel on where we're standing, since we are halfway through. Major Pride is still on 221 points. I mean, as much as Major Pride might not have been having those pop-up performances, Max, they're still getting a couple of elimination points, and when your lead was such a big gap between them and the second place at the time, which was Mad Bulls, it does make a bit more sense that with a couple of points added, all the Game Lord and Gladiators really have to do is get these pop-off performances. They might be able to catch up, but Major Pride has just gotten themselves such a nice cushion to be able to play around with. Yeah, I mean, that cushion that they were able to build up in the first 2 days is still heavily present. It's still going to be hard to take them down, but Game Lord now in second place, and we still have 3 matches to go. We thought, Janira, that was the big storyline after the first 2 days. We thought it was going to be Gladiators, Mad Bulls, Major Pride in the top 3, and it's going to be a fight for the 5 positions below that to go in the championship, but not anymore. That storyline has been completely chucked out the window, and I'm loving every single minute of it. On the second page, Dark Project, ARR, Dimwete, still potential to go up there. It's a very small point difference, but from what we've seen so far, it will be down to that final game, I do believe, unless one of those teams get a chicken dinner right now. Yeah, absolutely. This is going to be the last Miramar of PMPL EU 2023. And who better to cast it than John and Blank? Al қайта оралдым. 4-ші матч бізде басталайын деп жатыр. Кеттік. Miramar картасы. Так, разлет. Лослеон жақтан, Пуэрто-Парайза жақтан бізде басталады, және Лакабрере жақта аяқталады. Так, таблица. Да, бізде. Так, Dark Project 9-ші орын, Айрер 10-ші, Демуэрта 11-ші, 12-ші орын, Konina Пау. Бірде бір Қазақстаннан 10-ші топ 8-де жоқ. Міне осы 4 командада Қазақстаннан жігіттер ойнап жатыр составта. 3 матч қалды. 3 матч. КП алға. Зона Монтануева зона. EMEA-ға. Бұл жерде EMEA. EMEA бұл Арабия мен Африкада. Бұл жақта EMEA. 8 команда өтеді. 3 қана матч қалды. Так, Multipride Чумасера, ДМРТ, Монтануевада, Dark Project Эльпозада, Касик Пикада, Excuse me, Вальдемар жақта бара жатыр бізде. Excuse me, позициялар ұнап тұрмаған негізі.
Так, Major Pride не істейді екен. Так, GG, La Cabrera бізде. Мекуматик Китсун Тикзи. Так, зона. Шаман емес, негізі. Ойнауға болады. Так, айрыр Крузде Валиға жетіп апты. КП топ. Біз үшін дейік бағдат. Күтеміз енді. Айрерда камбэк жасау керек. Темуэртада Dark Project'та осы 4 команда бізде. Топ 8-ден түсті. Бірақ ақындап ПТС-тар жинап жатыр. Топ olmasa da былай ПТС жинап карталардан болады. Шығуға. ПТС көп жинап жатқан жоқ командалар. Топ 5-ке әлі жетуге болады. Қазір осы матчта жақсы ойын көрсетсе ғой, сосын ары қарай уже солай жалғастырса болады. Қазір керек жігіттерге, дәл қазір керек, жақсы матч керек. Моральды көтеру үшін. Кетті ротациялар бізде қырандар. Жұмасы жақта бос негізі. Мә қазір харчик берсе ғой Эрангелда сияқты. Он жаққа. Конина пауарға керемет болшы еді. Бізге топ 1 керек емес, топ 8-ге кіру керек жігіттерге.
Я топ-8-ге кіру керек. Ары қарай уже аналитика, анализ жасап, жігіттерге дайындалу керек болады. ПТС разница дейді. Разница дегенде қанша команда бізде? 6-шы орын, 7-ші, 8-ші орын, сосын 9, 10, 11, 12 бәрі плотно келе жатыр. Мә қарандар харчит. Мен айтқандай 10 жаққа беріп тұр зона. Пикады жаққа. Базар жоқ. Так, КП. Тез-тез өтіп, ана зоның астында ойнау керек қазір. Жолдың бойында. КП. Тоқтаңдар. Стандар ротацияда. ТМР қай жақтың организациясы? Бұл ТМД организациясы. Астана MALOY ойнап жатыр. Қазақстаннан. Мотивациялы қайталы сөздер. Так, кетті бізде бірінші состав бұл ел. Енді КП қайда? Не істеп жатыр екен бұлар? Зона. Төмен түсе ғой тағы да қазір прок. Ротация. VIRTUS.PRO ротация болып жатыр. Так, Nexus'тар қарандар зонаның ортасына кіріп атты. КП астында. Excuse me, зоның астында, Madbus зоның астында ойнап жатыр бізде. Так, зона үстіге беріп тұр. Так, негізі ана жақта заправка бос. Ай, бұл заправкаға кетті уже VIRTUS.PRO. Бармау керек, ары қарай бармау керек. Тоқтаңдар. Так, ВП жоқ, қарандар ана жаққа бармай. Соның ортасына кетті Purple бізде. Так, заправка бос. Заправкаға тоқтауға болады, бірақ бұл жерде көліктерін бәрін руин жасап, сосын шығармайды. Так, ТМР-ті жаққа кетті КП бізде. Ай, VIRTUS.PRO. Тез-тез смок отырып. Көтеру керек. Базар жоқ. Өтіп алды КП. Ой, КП дейін, ВП. Зонаға. Базар жоқ, өтіп алды.
3-ші ойын бүгінгі 4-ші ойын. Тағы да әлі 2 матч болады. Сандук және Ерангел. Кірді зонаға, бірақ позиция бұл жерде өте нашар. Басқа позиция жоқ енді. Одан басқа. Так, обалдуй, птенчикті қуатты бізде. Excuse me. Упорда. ТМП екінші нок кетті. Манки, Номи, екеу қалды енді. Блэк, қып-қызыл. Так, Номи, Хай. Бастапна Хай, Хавликтан. Табу керек бұл жерде менің ойымша мейджор прайттарда. Номи, Манки, екеу ғана қалды. Манкин қуатты, енді Номи солы, Номи қалды бізде, Хаешка дайындап жатыр, Хае, жоқ деген жоқ Хае. Так, зона бар. Жігіттерде, соның ортасында жүр көпі. Пуш жасамаса жігіттерге болады, негізі топ 5-ке де кіруге болады, топ алуға да болады бұл позициядан. Сәй ғана тығылып ойнау керек, бұл жерде ног алмай, минус алмай. Соның ортасында жүр көпі. Zonaға ACES. ACES өтті. Өткен жоқ. Став алттыны, бірақ BEKA мен Elementrix не упорға келді. Тулика стал кет, аны жақта Frozen қылады бізде. Тулика қып-қызыл бір ХБ. Стал керек оны. Негізі әрір. Аны жақта Excuse me, Demuertan. Шаван деп жатыр, екеу қалды Демуертада. КП бірінші килін жасады. Тағы да kpLUCCI. Аха, Фурияны алып кетті. Excuse me-дан. Жақсы. Килді жасап жатыр бұл позициядан. Жаман емес. Так, ал зона. Прок. Қайда береді екен енді? Сол жаққа берсе болды, GG бол. Он жаққа берсе болды ойнауға. Жатыр бәрі ротация жасауға. Зона қазір Nexus Kaspi Team жаққа беретін сияқты. Хайграунд жаққа берсе болды. GG.
Так, зона бар. КП-да. АРР хайгрантпен ойнауға болады негізі. Так, мына жақта Касик бар, Nexus бар, Дагестан Медбулс бар, зона оң жағында астында. Файт болу керек қазір осы командаларда. Кеймлорд бар зона астында. КП-ға пуш жасайды қазір дейді. Кім жасайды? Ешкім жасамайды КП-ға пуш. Ондай файт керек емес ешкімге. Хайграундта қаншама команда отыр. BEKA ұстап алды АРР. Жатыран жақта АРР-да. Так, VIRTUS.PRO кездесті. Касик дейм екен. Артақты ұнатып жатыр. Алып кетті BEKA-ны. Енді Elementrix пен Тапак екеу қалды. Бір қая. Өзі, бұл төлепке жақындауға қиын болады басқа командаларға. Кетті VIRTUS.PRO жаққа. 4-еу де келді. 4-ке 3 бұл жерде файт. Жақта Аттайын Фрозында уатты Медбулстан. Шоқой фаздар қып-қызыл, Сико қып-қызыл. Емделу керек. 3-еу қып-қызыл. Уақыт керек, сәл уақыт керек. Сыну X-та, мына жақта. Демажын алды. ХП-сін. Енді емделіп үлгерді. Так, айры көмектесіп жатыр. VIRTUS.PRO жаққа ойнап нок беріп, фоли жаққа міне. Енді ары қарай. Шоквейв. Түсініктірма оны. Фолин алып кетті болды. Так, Шоквейв. Екі команда жүр екенін түсініп тұр енді. Так, Elementrix'ті көрді. Ана жақта Демуэрта. Кетейінде жатыр, MALOY тағда. Кетті бізде енді сол. Бір ғана ойыншы қалды Демуэртада. Медбулс кім? Кеймлордтарымен файт. Улейкі хайыл ақтырып минус беріп жатыр Медбулстарға. Кеймлорд. Негізі ары қарай қазір пуш жасау керек Кеймлордтар. Жоқ, барған жоқ. Тек қана бір минус. Nexus'тар қосылды. Екінші жақтан Медбулстан. Ал енді осы жерде бару керек КП жаққа енді. Касик немесе Nexus'тар. Бірақ екі команда бар, қазір олар мүмкін кездесетін шығар. Зонаға кіргенде сол кезде КП ойнау керек. Осы жерде енді қазір 13 команда ма? Примерно енді команда 9 команда примерно қалу керек шығар. Мүмкін одан да аз қалатын сияқты. Так, мына жақта Nexus'тар қарандар, Медбулстар жауып, ары қарай міне Кеймлорд жаққа ойнап жатыр. 10-ше. Бірақ ана жақта екеу ойнап жатыр, Касиктің жақта. Қазір ана жақта нок тапса, или Касиктар өздері файт жасаса, Nexus жаққа негіз жақсы болар еді бізге. Ана жақта бұтыр-бұт болса. Так, Агори, Лотуайтқа қуатты. Так, мен кубын алып кетті, ауырлап кетті келді. G.G. Птенчик Сикон алып кетті.
Nexus'тар Kaspi Team жаққа нок беріп, қазір енді, Gaylord жаққа бармай, міне Kaspi Team жаққа кетті бұлар. Тағы да High Unicorn жаққа. Nexus'тар. Striker. Smoke лақтырып жатыр, бірақ бұл жерде қызыл зона жасап жіберді Nexus'тар. Аузына салып жіберді қайышқаларын бәрін. Ал 12 команда қалды енді. Енді Nexus'тар ана жақта Kasic'тарды жауып, енді Gaylord жаққа бара жатыр. Ана жақта екеу ғана ACES мен Нарвало. Жабу керек бұларды негізі Nexus'тар. Минус бар екенін біліп тұр Nexus. Қазір осы зонаның астын полностью алып кетуге болады Nexus'тарға. Уағалейкум ассалам. Бұл ресми турнир PMPL Европа финал соңғы күн, соңғы матчтар міне қалып бізде. 4-ші матч өтіп жатыр Мирамар картасында. Сосын бізде тағы да бір матч бұл Санук и соңғы Эрангел. Осылай 2 матч қалды мынадан кейін. Жүлде қоры бұл жерде бұл турнирда $100,000, 8 команда EMEA-ға слот алады. Жолдама. Шанс бар. Так, зона тағы да бар. Енді уже точно мына жерде Nexus'тар бару керек КП жаққа, менің ойымша. Бірақ көреміз. Мүмкін Дагестан жаққа, Дагестан жаққа бара жатыр Nexus'тар. 3 нок став алды Nexus'тар бұл жерде. Так, ал экзомашина алып кетуге болады КП негізі. КП негізі алып кетуге болады осы экзомашинаны. Хайграунд жақта қазір 9 команда ма? Хайграунд жақта примерно 1, 2, 3 команда кету керек. 6 команда сонымен қалады бізде. Жігіттер қатты кетіп бара жатырсыңдар сендер чатқа. Әбден тиісіп Konina бауырға. Так, 7 команда қалды. 20 ойыншы, солай Европа тағы да минус. Енді қанша 2 ойыншы қалды хайграундта. GG болса 3 ойнап жатыр. АРР матчта. Рефлект. Іздеу керек бұл жерде. GG мен солай Европа файт болу керек бұл жерде. FACHE рефлект қуатты. Рефлект, килл, Konina бауырға бұл килл. КП қазір осы хайграунд жаққа ойнау керек, килл жинау керек. Болдуй. Қазір АРР-тарды кіргізбеу керек. Позиция бар, кішігірім позиция бар КП-да. Зона бар сияқты бұларда. Сонына дейін қазір осы жерде жабу керек зонаны КП. Түсінет шығар. АРР-тарды жабу керек. Сосын мына хайграундтан түсіп жатқан командаларды жабу керек. Дагестанда міне қосылды. Матнес кетті, Демуэрта кетті. 7-ші орынға бізде. Так, GG 11-ші килл, бірақ Синкада бұлар қысып жатыр командаларын бәрін қараңдар хайграундтан. Қазір түскенде ұстау керек бәрін. Бәрін ұстау керек. Мына жақтан Дагестан, мына жақтан КП.
Так, аха, ЛГшкаға өтіп алды. КП сплитпен кішкене я ашылып ойнайын деп жатыр. Қысылмай бір туалетте. Жақсы бұл. Бұл жақсы негізі. Так, мандарин қып-қызыл бұл жерде. Мандарин қызы қуат. Ой, жарайсын Агори. Бұл килді алып кетті. Топ 5. Бұл ғана Konina бар картада қарандар. GG. 2 Дагестан, 3 айрыр 2, ДП 2. Давай, КП жігітте. Сене топ алу керек бұл жерде. Топ алу керек. Konina бар. Дәл осы матчта топ керек бізге. Так, бол кетті, айрыр кетті. 4 команда қалды енді бізде. Дагестан, GG, ДП, КП. Давай, КП. Жарайсын. Так, ана жақта ойытылады, кетті кім? КП. Иә, Абалдуй латын алып кетті. Тағы да бір килл, жарайсындар. Так, енді, тегзи туралы білетін сияқты. КП. Так, және бізде Дагестан 3 қалды. Ал, давай, жігіттер, топ алу керек. Топ 3-ке кірді, уже жақсы. Керемет. Бірақ топ алу керек бұл жерде. Тегізден оқ бермесе біздікілерге болды негізі. Топ алуға болады. Бұл жерде тек қана тегізі көмектесе алады Дагестандарға. Так, тегізені ұстау керек, Абалдуй. Давай, тегізін жібермеу керек. Біріншіден, ой, жарайсын, Хаешка, жақсы, Гаури, Абалдуй, тағда бір Хае. Тегізін да ұмытпай. Так, ай, мына жақта тегізі қарандар не істеп жатыр. Ай, жауып тастады Дагестандардың килдарын алып кетіп бәрін. Так, kpLUCCI бол. 4-ке 1. Тегізі килл бермейді. Konina бар, топ 1. Хорош! Жарайсын, жігіттер, керек кезде топ алып кетті. Хорош! Фу! Фу! Хорош, хорош. This one, Max, absolutely down to the wire. Not just this game, but the entire overall standings. I mean, Kitsune yesterday said 10 elims per game average, but that might not have been the case this time around or so far. But still, Gladiators, what a performance today with Mad Bulls just kind of not really showing up. Yeah, and as John and Blank mentioned, unfortunately they did lose Отырмын қарап, сеніп жігіттерге сөз таппай, жай ғана ойын қарап жатыр мен уже. Керек топты алып кетті, базар жоқ. Керек топты алып кетті. I am surprised they were so controlling of that northern cliff edge because there were so many teams around them. There was VP, there was Dark Product down south of them, there was Sly just above them, Shockwave coming in a little bit later. Енді жақсы, тағы да қазір осы екі қалған матчта жақсы ойын көрсетсе керемет болады. You're dead. Okay, you're not going further in that game. So strong performance from Gladiators, and once again, Примерно қазір Konina бауырға осы not doing great. чатта прикол ұстаған жігіттер осылай жамандап отырып, осылай бан беретін сияқты қазір. Шашадым уже мен.
Absolutely. This is Assalamualaikum, the Duko. Waalaikum perfect assalam, case Daniel. scenario that gladiators can find Coinler themselves in. jigitler, You have coinler your dedim. Mad Bulls and your major prides not showing up. You have other teams struggling to try and get elimination points, and you're just absolutely a shooting gallery Top regardless of the almasa fact that you're olmamaydı. losing your Blind IGL. istedi, blind 8 istedi. elims Top for alsa blind Tixi yedi. alone, Me Max. 5 kana This is kill me dep. insane numbers coming out Coinler. from both players. It's been a year that I've been talking about the Tixi supremacy. It's still a thing. If I don't see the Unamasa chat, karamaya Tixi koyunlar, supremacy şurası will land, onda. because I'm in the chat every time, okay? And Alright, alright. I want to see some Jujutsu Kaisen. Jujutsu Kaisen is also pretty good. I want to see some Kritika Tixi болмаса supremacy. критика конструктивный болу керек. Жай ғана тиісіп емес. Жоқ жерден тиісіңдер ғой. Көріп тұрмын ғой чаттан. Reoccurringly bringing him some damage and some База жоқ қой, сообщение бар. keeping him relevant for that race for Нормально. the championship and Dorian, which Мына I'm happy жерде Dorian is still playing. I was қатесіз scared he деп was былай gonna нормально finish, as жазады. John and Blank were talking about early on the wrangle, like Бірақ he's анандай да staring at the сообщение bench, бар. and that's when he's going to perform, it seems. Yeah, I guess the pressure is really getting to some of these players because, I mean, that was our third last map. We have 2 more to go Last Miramar. after this one. So, but yeah, right, that was the last Miramar. Absolutely correct. We don't have another iteration of that. So it is a lovely way for Тука, Gladiators to be шоғырлы saying болды, goodbye to that айтсам map болды. specifically. And some of these teams can look back on Жарайсыз, this one жақсы and матч go, болды, okay, мә. made a couple of mistakes. We Қатты can improve уайымдадым moving осы forward. туалетте. Improvements need to Отырып be made in these last 2 matches, though Mad Bulls, the өте fact that they were taken риск down by none other than жасаған G.GLADIATORS currently қатты. competing, potentially КП even бұл racing жерде for that first туалетке place кіріп. is Бірақ massive. Of оқып course, they тастады. will find the game, but that Зонаны still can оқып make тастады. a small Соңына impact, дейін a проқ difference that болды. can be Зона болды. huge Жігіттерде heading into the last ешкім few тиіскен matches жоқ. of these Мүмкіндік та finals. болған жоқ. And Nexus, I Туалетке gotta say, кіруге I wanna басқа praise Nexus for командаларда. their play here. Тек қана They were Nexustарда so болды well негізі. on that fight Мүмкіндік, бірақ between бұлар Gamelord and сол Mad Bulls. жақпен ойнап, They иә, go for the көрдік, third иә. party as a two-split, Ротацияда and 3 then нок ұстап, Kazakhstan сосын tried to солға қалып, backfield, анау coming into the southern-eastern edge. кім экзомашина And they бұл just да like, кетті okay, сосын. we can't take the fight to Gamelord anymore because we're currently getting backstabbed on the edge. Let's regroup, eliminate Kazakh team, which they end up doing in like 10, КП топ 15 8-ге seconds, күтеміз, I'm pretty әрине. sure. So Әрине, Nexus, Данияр, sure, күтеміз. do not go further than that point, but I feel like they made the most out of a tough situation down south. Ларс Yeah, болмайды a bit of a түлкі. tough one. Білем But оны, G.GLADIATORS бірақ as енді well, нормально a жазса team болады that ғой енді we чатта. said it multiple times. We're like, they have some really good games and they have some games where they just Жарайды, fall a little кішкене short. But настроение it's one of the really көтерілді good games, which, тобы again, we алып. said it as well. It's really important to Енді get some of these келесі points 2 as матч. much Мә, as you can, Санук, as quickly мә. as you can, because it's gonna be down to the final map to Жылағым келіп тұр decide бұл which 8 Санукты teams are қарағанда. the top 8 teams. So to kind of like lighten the mood a little bit, we're gonna have a look at the new skins. Только КП өтетіне сенейік, чемпион экс-нави болса дұрыс еді, соған жанкермін дейді Нұрбала. Оны білмеймін, чемпион кім болатынын. Қазір енді Major Pride жақсы келе жатыр, бірақ G.G.да камбак жасап жатыр, я оны мойындаймын, бұл мықты команда. Mad Bulls та бар, кім тағы да бар. Топ 1-ге енді көп команда бар негізі. Бүгін бір ай уақытымызды бөліп болеть етіп келе жатыр кемені. Обидно өзін көріп тұрсын ойындары КП топ 8-ге еткені бізге жақсы дейді. Енді жігіттер, менде бір ай көріп осы ойын қарап отырмын ғой, мен жамандамай поддержка беріп соңына дейін. And also, I just paid attention to the Kar 98, also really cool skin, so I want a Kar 98 while I'm in my tank, and I'd be living the best life, but I need to get them. But yeah, we'll see. Awesome. We're back to regular program. So we're going to be looking at the overall this time around just to give you guys a little bit more of an understanding of how dire the situation is looking at the moment for Major Pride, because 221 points, Gladiators is right back under them with 198, and the fact that they've been consistently getting double eliminations when it comes to these games. I mean, if they have 2 good games, Max, which are the 2 remaining good games, this is going to be very scary. It's going to be very scary. I mean, this page is Жанкер деген ондай болмау керек. Жақсы ойнаса поддержка бересіңдер, жаман ойнаса сразу жамандап баста кетесіңдер. Especially Major Pride not being able to get any really strong pop-off performance. That gap Қандай has результат slowly but болса да surely been closing over қолдау time. And көрсету in 2 керек matches, you know, командаға. that would be enough time for Gladiators to maybe snatch it away, even maybe for your Gamelord or your Mad Так. Bull. So it's not we need to see Major Айрар Pride, 8-ші орынға иә көтерілді бізде 137 ПТС. Major Pride need Fly to get Europe that pop-off game here 142. if they want to secure and lock down their first place, because 2 bad performances and it's open to whoever is willing to take that chance to take the first place and become the champions of Europe.
Yeah, looking at the second page as well in terms of the teams that are Так, currently B placed there. 9-шы, You have your Konina Power, your Dog Project, the 136 Muerte, бір ғана Positive. бітес I mean, керек. I admittedly never expected the Бірақ Muerte to 8-ші be all орында the да way біздің down жігіттер here. тұр. Again, it is still down to having one or Осы two екеуі follow-up тағы да performances in the көтерілсе last ғой, match that we жақсы have матч that can ойнап, genuinely мен Konina impact Power and change 7-8-ші standings. орын жетеді These teams бізге. have what it takes. They have that opportunity to have those one really good games. Иә, But топ when we're 8 looking at the өтеді. likes of 2 матч қалды. Unicorns of Love, VIRTUS.PRO, Shockwave, Фух, Kazakhstan, так, 1 минут қазір it's келе, still a very матч басталғанда. possible feat. I want to bring up a very important point right now, which is around the bubble of Konina Power, and this is a point that John made in our private Discord. A really cool point, John. That because of the point that Tixi denied away from Konina Power by dying out to the blue zone, they actually are 1 point behind ARR in 8th. So otherwise, if they actually got that elimination onto Tixi, they would be in 8th position. And we said it could be down to that tiebreaker, it could be down to that 1 point difference. So Konina Power might look back on that one elim that didn't get on Tixi, and that might be the reason why they miss out on the championship. So a scary spot to be in for Konina Power for sure. Scary spot to be in indeed, but you know what? It's a good spot to be in, sitting in front of your screen, listening to John and Blank covering the last Sandhawk of Spring 2023. Соңғы матч па? Жоқ, әлі тағы да 2 матч бар. Тағы да 2 матч бар. Титандар қайда ойнайды, брат дейді. Титандар енді басқа организацияға көшті жігіттер. RG, Arab Golden, Galaxy составқа организацияға кірді олар. Жақын арада ресми турнир енді КРК болады бұларда.
Қазақстан Республикасының кубогы. Сосын келесі осы июньда, майда емес, июньда не болады? Мея. Келсем, нонайым келсем. Ұнамайды маған санық. КП'да ДГР бар, жігіттер. Асқар бар. Асқар айтады оның бәрін. Қазақстан көбінде арақолдың көбесі қызық дейді. Осылай. Так, Санук. Санук. Давай, жігіттер. Алға. КП. Айындаршы осы yolдарда қаншама уже Санукта чаршатты олар. Ротацияда стоп. Давай, жиналып. Түр чапалығын беріп жіберіңдер Парадайста. Қазақстан кубогын сылай алады дейді. Көреміз оны. Бізде қанша команда міне. КП енді заменамен ойнайды, рухтарды заменамен ойнайды. Тек қана бізде осы RG, full stack заменасы және слай. Осы екі состав заменасы ойнайды финалда примерно. Дука микрофонға жақсы сөйлесе дұрыс болар еді дейді Тарас. Енді осы өлең музыканың дауысы қатты шығып тұр, сол үшін қазір басылады осы. Өшірет музыканы нормаль болады. Зона жаңағыдай жоқ, жаңағыдай емес енді. Бұл басқаша зона, бұл зона қайда болады екен бізде? Бұл зона айрырдың зонасы сияқты. Немесе осы буткемптің оң жағында кемптар, я? Осы буткемптің Парадайстың арасында зона мүмкін болады. Араб болдың ойнамайды. Неге ойнамайды? Ойнайды. Организацияға қарамайды ғой. Организацияға қарамайды. Төртеуі де Қазақстаннан болса, қазақтар болса, смело ойнайды. Дәріс ұмытып қалғансын, микрофонға берек жігіттер данаттан атсындаршы дейді Тарас. Рахмет, Тарас. Микрофон нормальный, по идее, менде. Білмеймін неге. Олай болып тұр. Так. Көрейік енді не істейді екен. Соңғы екі матч қалды бізде. Қобалжу деген енді бар. Командалардың бәрінде қобалжу бар. Жиналып, әдемілеп ойнау керек қазір. КП топ 1 алды міне. Кішкене енді өздеріне сеніп ойнау керек енді. Дауысын басып қарап отқан жоқсыңдар ма дейді. Мүмкін, иә. Дауысын шығарыңдар. Так, excuse me, yol. Аха, енді КП-ға тиіспей мне excuse me-ға тиісен де жатыр yol. Жақсы болды. Иә, Конина бауырға тиіспендір жігіттер. Қойындар ондайындарын.
Так, Дагестан. Ал Лимбабум ұстауат қарандыр Дагестан. Так, Матнес ана жақтан флангпен шықты. Дагестан бұл жақта қарандыр қалатын сияқты. Бірақ кім? Шифумен кип. Өтіп алды, кетті бұл жерден. Задира Лимбабумды бұл жерден 100% ал кетеді. Major Pride Team. Dark Project. Ашқа санымайды деді ғой, FACHE-ға қоспаған деп. Кім айтты оны? Көрдім. Мә, бұл деген енді минус мораль. Бұл минус мораль. Онда қанша? Төрт тест қана алды бұлар, получается. Так, таблицаны көрсетемін, көрсетпеймін. Көрейік. ДМР тағына бізде синкада жүр. Қалған командалар қауіпсіз зонада. Так, Дина. Мэлбустарды естіп тұр. Бірден істеймі? Бұл жерде Major Pride. Так, номинал кетті. Дина Манки эффект үшеу алды енді. Манки хайграундта. Эффект ангарда. Так, ана жақта Китсун. Офқайзы тапты. Болды, ал кетті, ұфқайызды алып кетті. Так, Зерич осы прострелді естіп кетті, бұл позицияны тастап, аны жақта өмірді смичін алып кетті, Манки плайкты құлатты. Так, Дина осы упорда Хаешка лақтырайын деп жатыр, бұл жаққа. Так, Фрозы, жоқ теген жоқ бұл Хае. Дорин Касикті құлатты. Касик және Nexus кездесті бізде. Так, Мэдбулста екінші нок. Екеу ғана қалды Мэдбулстар. Касикта екеу. Біреу нокта. Екеу, Дагестан, Excuse me, ВП, туа қалды. МП үшеу, Касик өзін көтер аламы бұл жерде? Аха, көтереді. Касик онда үшеу. Жалғастырады. Так, бұл жерде міне, wait. Лимбабумды стауалған кез сәт. Nexus'тар бізде Тартмок жақта ойнап жатыр. 2-2 сплит.
Как деген античит. Өтірік әңгіме Википедияда 9-ші орында тұр дейді Ероха. Көреміз оны енді. Көреміз. Ресми ақпарат онда ешқандай болған жоқ негізі. Өтірік болса екен сол айтпа. Қаншама күттік осы матч топты. Так, зона. Чо там жеге барадай жаққа негізі баруға болады. Барадай жақта бос. Мөрті не істеп жүр? Мөрті зоның сыртында. Мөрті айтпақшы көтерді бәрін. Төртеуде аяғында. МП болса біреуін жоғалтты. Слай Европ және МП міне. Қайықтан алып отырмын ол дейді. Маған да қызық болып тұр. Птенчик ұстау мүмкін. Бұл жерде мөжер прайттарды эффект жоқ атқан жоқ. Птенчик. Қазір келсін. Қалғандары Слай Европаның. Сосын ғана бастайды. Бұл жерде шабылды Слай Европ. Птенчик өз жалғыз ойнамай тұр бұл жерде. Бұл өте қауіпті. Мөжер прайтта бұл жерде холд жасау керек. Үшеу қалды. Номен жоғалтып. Milky Way. Қайда шалын құлап, нокстап. Жүр ғой дүмірді. Синкада жүр бұлар. Как қоспаған антиторды алыңғы кек болған командалар қосқандар бұл антитор. Ондай бір қатты көмектеспейді ғой дейді Ероха. Бұл да дұрыс негізі. Матшылар айтқасын барып кішкен тексеріс жасады. Дұрыс айтасың Ероха, дұрыс айтасың. Алмау керек негізі ПТС Konina пауырдан. Жарайсын PLUCCI. Тембіртен бірін ұстау алды. HPG туралы біледі енді. MALOY'ды естіді. PLUCCI қайышқа кетті. PLUCCI жарайсын. Қайышқа ұстаған жоқ. Алабалды керемет тағды 2 нок. Енді HPG. Сол HPG қалды тастың артында. Қанатбек, фланкпен ойнап жатыр. Касик тимдер келді. Гори жарайсын алып кетті, бол. Так, Демуэрта кетті. Тим Вайп, Konina пауырдан. Бірақ абалды нокта. Ана жақта Касик тим. Так, Мөжер прайттарды жауып тастады. Слай Европ, осылай. Андып отырды. Мөжер прайт кетті. Нексустар ана жақта ингушты құлатты. КП абалдыды көтерді. Көтерді абалдыды. Жақсы. 4 килл жасап.
жатыр жігіттер, бастамасы жаман емес. КП мына жақта Мэдбулс пен кім экскюзиме не болып жатыр? 10 секундтың ішінде бізде 3 команда кетті, е? Демуэрта кетті, Major Pride кетті, Excuse Me кетті. Бұл жерде қарандар не істеп жатыр соңғы матчтарда? Это керек БТС командаларға. Оны түсініп тұр. КП-ға сейчас дейді. Бір КП рефлект базар жоқ ана жерде. Үлгерді емделіп. КП соның оң жағында бізде. Ойнап жатты. Қарай не істейді екен, енді зона кетті тағы да КП-дан. КП красавчик айырындар соңғы матч. Соңғы матч емес, бұл тағы да матч бар Айрангелді. Бірақ айыру керек, дұрыс айтасың. КП тағы да бір килл, 5-ші килл. КП давай жігіттер. 20 килл жасап жіберіңдер осы матчта. Валидос сосын отырайық Айрангелді көріп. Лучший жарайсын, юникорнды алып кетті, тағы да килл жасап жатыр. КП жарайсыңдар. Давай, КП айырыңдар. Оян Қазақ. Так, мына жақта Геймлорд Слай Европаны жауайын деп жатыр, жауға дайын, жапқан сияқты, бір ғана ойыншы қалды бізде рефлект. Так, КП қанша килл? 6 килл. 6 килл КП-да. Так, Nexus туралы білет, зона бар, зонаға кіріп алды. Енді зонаның астын қарау керек. Nexus'тар шықпайды, жігіттер, КП, керек емес Nexus'тар. Зонаның астын, зонаның сол жағын қарау керек. Жігіттер, ешкімді кіргізбей, жақындатпай бұл жерде. Зонаның астын алу керек, ақындап. Ой, 20 килл. Жасасын. 20 килл. Давай, сенем. Көп сұрасан аз береді деген бар ғой. 20 килл сұрап жатырмыз. Жартысын жасаса жақсы болар еді. Емес сонда 40 килл жасасын айырбалар дейді садыр, амин. Давай, жігіттер. Так, ана жақта LUCCI'ні ұстап алып көтеру керек, мүмкіндік бар, Так, кіріп алды зонаға жігіттер. Дагестан қателеспесем бұларда минус бар. Так, зонаның ортасында Иванескі зонаға кірем деп кетті лоббиға. Dark Project бізде 9-ші орынға, жоқ, бізде Shockwave 9-ші орынға кетті. Dark Project бізде 10-ші орынға кетті, 8 команда қалды. Давай, жігіттер, КП, айырындар, аямандар. Так, міне Сольник тағы да бар. Дагестан екеу жүр кемпта, қателеспесем, Йолдар екеу кемпта. Бізде фул пачка, міне GG жүр, Nexus'тар, Геймлорд және ARR, және КП енді. 1, 2, 3, 4 команда. Зона GG жаққа беріп тұр. Ал, осы жерде негізі Йолдарға краш беру керек, пуш беру керек, басқа амал жоқ. Айны тегін, оңай зонаға өт алмайды жігіттер, ешкім. Осы Геймлордта, КП-да бәрі қазір пуш жасау керек. Мына жақта Гладиаторда позиция өте мықты. Оның қасында бұлайны оңай өт алмайды жігіттер. Қазір Йолдарға пуш жасау керек. Йолдарға кім тағыда бар? Зонаға осы екеуіне пуш жасау керек. Давай, жігіттер. Смоктарын лақтырып бару керек Йолдарға. Басқа шанс жоқ бұл жерде. Ана Гладиатор бәрін көріп тұр. Алақандағыдай. Хайграундты алып алды өздеріне. Сплитпен. Осы матч енді Гладиатор алу керек. Осындай позициямен, осындай зонамен ал. КП жарайсын, абалдуын нок берді. Пуш жасау керек. Дәл қазір. Давай, жігіттер, жинал.
Пуш. Yolдарға. Давай, үшін алындаршы. Осы қанша морет стады сандукта. Осы кезде қазір, осы керек кезде жабу керек бұларды. Давай. Так, Зераны алып кетті. Ана жақта кейіп. Нексустарды құлатып жатыр. Абалду Зераны алып кетті. Және упорда бисті алып кетті. Жарайсыңдар. Хорош. Зона бар. Осы кепті зона бар. Енді Дагестан жаққа ойнау керек. Ақырындап. Konina Power. Я, мне Дагестан кейіп шықты. Full open. Давай, Джиги, давай. Айыру керек, Нексустарды да стау керек. Я, мне Агори басады, ақырындап. Жарайсын, капахалын көрді. Агори, давай, алып кет оны. Так, FACHE құлады, көтеріндер. FACHE құлады, көтеріндер оны. Айырыр, G.GLADIATOR, КП қалды бізде. Топ 3 команда. 10 килл, Konina барды. 10 килл жігіттер. Әне айттым ғой, 20 килл сұрадым, 10 килл істеді. Давай, топ 1 енді. Білмеймін, қалай алады оны, бірақ... Ага, FACHE алып кетті. Все, уже қиын. Бұл жерде енді уже қиын болады топ алуға. Давай, КП. Топ 2 хотя бы алса, нормально болады. Негізі, зонада қандай позиция бар? Тас бар. Бірақ оған тасқа қазір сразу кіріп алса, асылсы. Бұл жерде хайеста болады. Және айрер бар екен мына жақтан атып жатыр, шыға алмай жатыр КП. Балдуйда кетті нұққа. Так. Агори да кетті, Жоқ, Агори әлі болды, кетті. КП 3-ші орын. Нормально, 3-ші орын. Бұл деген 5 ПТС плай, және 10 килл. Тағда 15 ПТС. 15 ПТС, нормально. Ал енді осы жерде айрыр топ алсын. Бірақ ала алмайды екен. Килл бермеу керек. Так, GG алып кетті. Мен айтқанда енді позиция бұл жерде ультимативный болды. Мықты GG-да. Базар жоқ. Жақсы, енді соңғы матчта тағы да осындай результат істесе шығады. Давай, жігіттер. Мә, неге осылай істейді, валидолмен ойнайды? Бірінші матчтан осы ойнамай ма? Таблица не болып жатыр екен, Таблица не болып жатыр, қызық маған. Айрыр КП бірге келе жатыр. Нексустарда бірге. Guys, before we set up the next map, let's talk about this one specifically, because Max, I can already tell you're very happy with how the results went in that game. I'm loving it. This competition at the top is great. We were like, oh, Major Pride, they got it in the bag. They don't be having it in the bag anymore. They've been dying out early every single time. The hope is almost lost for them right now. And Gladiators has been sweeping. And as they're a very streaky, momentum-based team. And they've been looking hot. КП, айрыр, екеу бірге келе жатыр байны. КП, айрыр, Nexus, Касик. Осы 4 команда 7, 8, 9, 10 болды. Касик 7, Nexus 8, КП 9, айрыр 10 болды. Соңғы матч енді. Соңғы матчта бәрі шешіледі. Мәттір, давай КП. Сенем. Айрындар. Давай. Так, мен кеттім. Тіктер, үзіліс. Матч басталына қайта оралам. They haven't actually managed to get a single point. This is very out of character, if I do say so myself, when it comes to Major Pride specifically. Historically, regardless of the fact of getting placement points, they will still get 1 or 2 points in terms of elimination. So that safety net that they have built themselves over the last 2 days seems to have completely been dwindling, and it is in fact going to be coming down to this last final game of our angles to see how that's going to be playing out, which is a pretty exciting position to be in. But when we're looking at Gladiators and their performance in general, double-digit eliminations once again. This is not the first or the second time today, so that does help them as well in terms of their standings. Konina Power, I mean, I think you're absolutely correct, Max. We've said it multiple times before, a team that we expect to be showing up on Sandhawk. So the fact that they've done so, especially in these kind of
very necessary circumstances for the fact that they want to push themselves into the top 8 is definitely a treat. And now it's down to that one final map to see if Konina Power can hold on to that position or if it's gonna let go and it's gonna be a little shuffle. I think that with the 15 points they just got this game, I would say it's almost sure they will remain in the top 8. I'm not 100% confident saying that, but 15 points at this point of the tournament, and we said it's so close between all those teams in the middle of the pack that I think that might be enough to secure their spot for the championship. But who knows? Maybe the top teams are all going to die instantly, and that means a lot of points are going to be given to the middle of the table. I mean, anything can happen. Already my expectations were thrown out the window in a very few early matches of today. And yeah, and especially what I loved, look, this fight's happening between Shockwave and Dark Project. It's messy. It's all over the place. And you know which team loves when it's all over the place and messy? Your boys from Gladiators. They're just like, okay, this fight, we're just going to engage on it. We're going to third party, pick up all the eliminations, and then have control of the best position in the circle. Gladiators, I mean, do you have to say anything at this point? Gladiators, that's all you have to say, because they've just been so damn good today. And especially my boy Tixi and Matic in particular have been on fire. Yeah, I'm not entirely sure what happened between yesterday and today when it comes to Gladiators and what switch has been flipped to get these incredibly consistent results here today, but it's been an incredible performance from their end, and it does make everything a little bit more interesting in terms of coming into today. We were like, okay, Major Pride have a bit of a safety, they have quite a cushion, they'll be all right. But Gladiator said, no guys, you're wrong. Did he deal him there? I saw Tixi rush. He really wanted to try and make sure they didn't die to the blue zone, and it cut a little bit too soon, so I'm not 100% sure. But I think there's a chance he might have got it because the Blitz were really close, so maybe he did. Well, Matic and Doran once again showing up on the MVP reports. I mean, Matic specifically getting 5 elims. I feel like this has been a little bit of a theme that we were seeing with Gladiators. There's always going to be that one member of the team that gets 50% of the eliminations, which is great because it's very, very much heavily carrying the rest of the team for that one specific game. I love it. We've got like some keywords for every player. You've got the Tixi Supremacy, you've got the Matic Classic. We need to find one for Meku and Kitsune now. I don't know if you have any ideas to bring to the table, Janiro, but we'll have to think about it. Cannot put me on the spot like that. It's fine. You know what? We got a game to find it after that one, but they've been looking absolutely clean these last few days. Even Folly could have played spoilers on them from VIRTUS.PRO, but Matic spots him out from the corner of the eye and just strikes him down almost instantly like Zeus from the heavens. So yeah, impressive from Gladiators as always, and I want to see if they can just climb up in that first place. And I feel like Nexus, now, you see that Doran's been popping off. Keep him in the game every single time for your future tournaments. Like, this guy has been absolutely on fire and might be the one reason why they qualify for the championship, the fact that he's been playing these matches today. So the best decision so far from Nexus by far. Yeah, I love how you're making it very poetic, and we're going to kind of stay within that theme, and we're going to say that this is going to be the last Erangel from Spring 2023 for PMPL. So let's have a look at historically which teams have been performing on it quite well, and these are the teams that we're expecting once again Max to be showing up today. I love how Major Pride is still in these performances because, yes, they have historically been performed well, but today is just not their day. The thing is also, I'm looking at these stats, right, and I'm just looking at what's been happening today so far. Major Pride not doing too good. Mad Balls, a little bit better than Major Pride, but still not insane. When I'm thinking about the race to MVP, it's been heavily focused on Effect, on Tonomi, on Zerich. Assalamu alaikum, Stizy. Stizy qaror жатыр екен. There's so many questions right now I have, Janiro, about who's going to be in the top 3, who's going to be in first place, who's going to make it in the top 8 to go in the championship, who's going to be MVP. The thing is, it's so close this season right now that I have no idea. You can speculate and have some good idea overall, but it's down to the last game. We've been saying it throughout the last 2 days now, and it's come down to that. Stizy, ne istеп жатырсың sen? Chat'ta. And you can talk about it a little bit, but let's start off with Major Pride up against Gladiators in terms of the differences that we've been seeing. I mean, double their damage, triple their limbs. The survival time is just 4 more minutes as well. Gladiators today have really had a good one. Tablisi көрсетпейтін сұрақ. I can't believe the production just did this to Major Pride. You can't just put them on the spot like that. Like they're down bad right now. You know, they put Major Pride on the spot, and that's because they wanted to save you from me putting you on the spot, but I'm still gonna do it because
we got some time left, and I'm gonna have to ask you particularly when it comes to those top 3 teams. You said you didn't want to predict. You have a little bit of speculation. Share the speculation because I would love to see what your brain has. I don't wanna. I'm gonna curse the team and I'm gonna get blamed for this for like a whole year. It's not gonna work out. Do you really want me to do a prediction right now? Okay, No, if to be fair, like that's a really good point. Your predictions for the finals have just kind of like been going down the drain. I will reveal my prediction. I have one in mind. I will reveal it after the game and we'll see if it's in line. Do you think that because you have it in mind that you're already cursing them as well? The thing is, I haven't spoken into reality, okay? And that's the important part that we need to bring up, is that I haven't brought it up into reality because Alright. just don't say it, it's fine. You know, the curse doesn't take effect, but it's so clear. I'm looking at the rankings right now. It is really close. It's really scary looking at it and thinking, because if you're currently in the position of major pride, you're sitting there and you're thinking, wow, today I woke up and I had it in the bag. Yeah, топ 8 өтеді And жігіттер. now, going into the final game of Стиз PMPL үшкен дейді. Spring Иә, 2023, айтпа. and I don't Чатта even know жазбай отыр what's ғой. going to happen. Is it going to be in the bag? Am I going to be able to Давай, do this? Am I жігіттер, gonna КП. be able to be the first place? It's a scary place to be in for sure. Yeah, I think this would be an absolute highway robbery right now if Major Pride don't get it with how many points they had at the start of today, and they've just been taking Кешіріңдер. massive L's every single step of the way. Like, I want to look because right now Major Pride are standing on 221 points. Major Pride started off the day with 207. That is, with the level of play we had from them this entire tournament, that is potentially the worst day they've had this entire tournament so far. On the last day of the finals, that's a rough way to go down. Yeah, absolutely. But I do want to say thank you to Monster for sponsoring PMPL EU because we've gotten this far. We have the final wrangle of Spring 2023. The game that Ай, соңғы Эрангел картасы. Соңғы Эрангел. Жо, сушняк қой, сок. Бұл нәрсе басқаша дауысы ашқанда бұл нәрсенің. Ал, соңғы матч, финалдың соңғы матч, жігіттер. Таблицаны көрсеткен жоқ, интрига болып жатыр. Не болса да осы матчта жақсы ойын көрсету керек. Алдыңғы матчтағыдай топ 3-ке кірсе 10 килл жасап шығу керек негізі КП. Соқпыш демейді қойсайды. Финал біткен соң көрсетем. Вебканы қосып. Ал, сәттілік жігіттерімізге, сәттілік. Алға, давай, жігіттер. Давай, шығу керек. Біреу шығу керек. Бізде КП, АРР. Давай, жігіттер. ТМР-да білмеймін енді, шанс бар ма, жоқ па бұларда. Таблицада плотно келе жатыр. Кім жақсы ойнайды осы матчта? Сол өту керек. ПВ алып кетті ғой өдікі дейді. Көреміз енді. Көреміз, так, дауысын шығару керек. Ал, так, Приморсктан басталды бізде разлет. Картаның 10 жағында үстінде аяқталады, камешкі жақта. КП, жақсы матч өткісе ғой осы. Эрангелда, давай, жігіттер, КП, АРР, алға. Так, зона сол жаққа беріп тұр бізде. Бұл деген енді Эвересттің астында болу мүмкін зона соңғы. Руин жақта болу мүмкін зона. Зиги, давай победаға фивасик жинақ. Сообразим Каспиге дукан дейді. Рахмет. Пиво шпимен. Слай дейді. Слай Европа ғой бұл. Қазақтар емес. Бірақ біздің организациямыз,
қой. Жігіттер, қойыңдар. Қымыз біздікі. Топ 1 40 кил, мә. Жаңда 20 кил сұрадық па? Енді, давай, 30 кил сұрайық. 15 кил болады. 30 кил. Топ 1 30 кил. Давай, жігіттер, КП. Топ 1 30 кил. Ассалаумағалейкум баршаға, уағалейкум ассалам Абілмансұр. Қазір міне Еуроға жазып жатыр. КП 7-ші орында, РР 8-ші орында. Осы матчты жақсы ойнау керек жігіттер. Көреміз оны, Алимжан. Оны айта алмаймын, анық. Ресми ақпарат жоқ ондай менде. Осы турнир біткен соң, ресми арнада таблицаны шығарады, соны мен алып репост жасаймын Инстаграмға, сосын Телеграмда да шығарам. Сол жақтан біле аласыңдар. Телеграм сілтемесі сипаттамада бар. Неше команда өтеді? 8 команда өтеді. Қазір төмендегілер бәрі пуш жасап кетеді, соны жақсы орын алуға болады дейді. Шанс жоқ командалар, таблицаның астында төменде жүрген командалар, олар қазір енді білмеймін не істейді екен, мүмкін пуш жасайды, мүмкін соңғы матчта енді топ алуға тырысады, жанкүйерлерді қуантып кішкене. Ал осы шанс бар командалар, бұлар өз ойындарын ойнайды. Так, бұрынғы топ бір алма қалма деп ойындап едік. Қазір топ 8-ге өтеме деп ойындаймыз. Бұл басқа состав енді. Ойында өзгерді. Командаларда бәрі мықты ойнап жатыр, опыт жинап. Бұрынғыда емес қазір. Давай, топ 1 30 кил сұраймын мен КП-дан. Көп сұрасан аз береді ғой. Береді деп айтады ғой. Сол үшін 30 кил сұрап тұрмыз, және топ 1. Түркияда PMPL бітті ме, әлі болып жатыр ма? Бұлар міне өтіп жатыр. Бүгін соңғы күн Түркияда. Бұларда да бүгін соңғы күн. Әлі қанша соңғы ойын бізде, жігіттер, финалдың соңғы ойын. Осы ойынмен бітет бәрі. Осы ойындан кейін білетін боламыз. Осы 8 команданы EMEA-ға шығатын. Чемпионды білеміз. 8 команданы білетін боламыз. Және MVP-ні. MVP-да. Бұл да қызық. Қазір MVP-да бізде бірінші, екінші орында G.GLADIATOR жігіттері тұр. Страйкерда шанс бар бірақ. MVP алуға үшінші орында тұр бұл. Общий таблицаны интригада ұстап жатыр. Көрсетпей. Ротациялар басталды. Командалардан Shockwave, Nexus'тар бұл жерде кездесті. Shockwave үлгерді бұл жерде терминусын оқыстап. Так, ана жақта капахалы көлет жақтан флангтан ойнап жатыр. Азерді қуатып Сиконы қуатайын деп жатыр. Бұл жерде бір хп Сико. Қуатты оны. Тағы да екінші нок Shockwave. Бір нок кетті. Үшінші нок енді Snow X қана солы қалды. Бізде кете аламы бұл жерден бұл жігіт. Түсініксіз. Nexus'тар қарандыр. Жоқ, ары қарай барған жоқ.
3 килін жасады, тоқтады. Жетер. Orada демалып жатыр бұл жігіт. Демалыс бұл жігітте. Нексустарға килл жасау керек емес дейді. Неге? Нексустар айтпақшы. Нексустар бізде төмен түсті, топ 8-ден түсті бұлар. 9-шы, либо 10-шы орында тұр Нексустар примерно. Так, айрыр Эверестті алып кетті өздеріне. Касик тим дамында жүр. Так, Дагестан, Демуэрта, Геймлорд, Йол бізде, Синкада жүр. Так, зона, Эверест, Гатка, Руины. Жоқ, қараңдар, не деген зоналар бүгін? Не деген зона бүгін? Бұл енді госпиталь. Госпиталь. Айрыр жақсы алып өздеріне негізі Эверестті қауға мүмкіндік бар. Эверестті КП болса, Эвересттің астына кіріп алды. Касик тимдарға міне атып жатыр ақырындап. Жоқ, шеше алмады ешкімді. Касиктар ары қарай өтті. Міне тоқтамай осы кемптарда ары қарай госпиталь жаққа кетті. Так, КП болса, соның шетінде тоқтады. Көрсетіп жатыр тағы да хайлайт Нексустардың. Так, КП ары қарай кетті. Ақпарат жинауға Агори абайлаш. Агори VIRTUS.PRO келе жатыр. Көрді. Агорин көрді. Так, Эверест. Эверестқа бармайды. Бәрі қорқып ойнап жатыр. Көрдіңдер ма? Соңғы матч. Шанс бар командалар бәрі осылай қорқып ойнап жатыр. Так, Эверестте ешкім жоқ. Эверест жаққа кетті, КП. Эверест алып кетті. Мә қазір зона Эверестке берсе ғой, Зона Эверестке, пожалуйста, өтінем. Зона Эверест жаққа. Пожалуйста. Ондай зона көрдім негізі лигада. Топ алған зона негізі Эверестқа бергенде топ алды КП лигада. Сол зона болсыншы тағы да. Или осы Эверест пен контейнердің арасында зона болса да жақсы болады. EMEA-дан ешкім күтпеген сенсация істеп топ 1 алды. Кетеші КП Джо. Бұл жақта топ 1 рейді қиын болады. EMEA-да топ 1-ге шығуға қиын болады. 8 команда Түркиядан ең мықты командалар шығады. Бұлар Түркияның жігіттері кешірмейді. Бұлар бір нок берсе бол, әрі қарай кетет пуш. Түркияның жігіттері ойындары басқаша бөлек. EMEA-да қиын болады. Зона прокай на КП, айтпай, давай, зона, КП-ға, өтінен, Эверест. Жарайсын Эверест зонада. Так, енді yol бар, тағы да стандаршы yolдарды. Айырындаршы yolдарды. Так, кім Демуэрта бар, зонаның 10 жағында ойнап жатыр, бірақ бұл нашар позиция негізі. Кубтардан қазір шығады команда қысып бұларды. Эвересттен КП қосылса, Демуэрта бұл жерде жағылатын сияқты. Демуэрта бітетін сияқты осы позицияда. Екі жақтан шықса қазір. EMEA қашан көрсетеді? EMEA оны білмеймін оны. Так, неге білмеймін қазір? Айтам оны. EMEA қашан болады екен? Так.
Июньда болады. Июньда бізде. EMEA-да бәрі июньда болады. Ал, VIRTUS.PRO кетті 16-шы орынға. Сау болыңдар. Аюлар кетті бізде. Турнир бітті бұларға. Мен көріп жүрмін 3-ші зонада 16 команда жүр ғой Турцияда дейді. Бұлар енді өте мықты регион Түркия. Бұлар қарсы қиын еді. Бұлар не то, что ТМД командаларды әлем чемпиондарын сезбей тұр. Студия ана жақта топ 8-ден төмен жүр. Так, ал ДМР-да Дагестандарды жапты. Так, 15-ші орынға кетті бізде Дагестан. Так, ал GG мәй бересін астында жүр GG. Ай, КП. Мына жақтан ДМР, мына жақта Гладиатор жүр. Қазір енді өте маңызды файт болады КП-ларда. Қазір екі жақтан қысып тастау мүмкін. Konina бауырларда. Ана жақтан GG, мына жақтан ДМР-да. Так, КП 1 килл yolдан. Ай, керемет. Мен мына жақта уайымдап тұрмын. Міне осы GG туралы, ДМР туралы екі жақтан кірсек, қазір Konina бауырда жапса. Жаппай. Топ 1, 30 килл, КП, давай. Топ 1, 30 килл, КП. Топ 1, 30 килл. Так, зона бара бересті. Қазір кірет. GG да кірет, ДМР-да кірет. Қазір екі жақтан Konina бауырға. Ал, осы жерде енді тірі қалса шығады. Тірі қалмаса енді болды. Екі жақтан келе жатыр команда Эверест жаққа. Өте маңызды файт. GG. Бармандаршы, пожалуйста, Эверест жаққа. Бармандаршы. Керек емес сендерге Эверест. Керек емес. Басқа жақта ойнандаршы. Давай, КП. Топ алады. 30 килл. Топ 30 килл. Топ 30 килл. КП. Топ 30 килл. Давай, жігіттер. КП. Так, Сла Европ ангарда отыр, Ангардың сол жағында негізі кемптар тұр. Осы контейнер мен ангардың арасында сол жақта болатын зона сияқты бұл. Орынғы зона бұл. Ондай зона көп болмайды негізі. Редкий зона. Так, МП, GG бұл жерде енді екі команда топ 1-ге ойнап жатыр. МП да, GG да. Бұлар риск жасамайды. Бұларға керек емес негізі. МП-да, GG-да ойнау керек қазір. Жақсылап осы матчта. МП кетті, Манки. Так, Major Pride. Тура Эверест жаққа бара жатыр. Номи дөңгелегін жарып, бұл жерде Номин ұсталған сияқты. Номи. Так, FACHE Манкин құлатты. Эвересттан Konina баратып жатыр. Динан құлатты. Эффект на жақтан Геймлордтан нокстап алды. МП 2 қалды енді. Так, бірақ килдарын бәрін ұрлап кетті. Геймлордтар. Так, ДМР-да зоның шетінде ойнап жатыр. Кемп, поспа, кемпта бар ма біреу? Аха,
Кетті кемптан, ақырындап кетті. Game Lord Major Pride жаққа бара жатыр. Nexus'тар жабу керек. Кім тағы да бізде 9-10 орында тұрған командалар, 11 орында тұрған командалар соларды жапса ғой, керемет болушы еді. Ал, кетті. Пуш ДМРТ-дан КП ДМРТ дискрим став алды бұл жерде, біреуін став алды. Так, бірінші нок кетті. Happy J жоқ kpLUCCI қайтара алмады. Бұл жерде нокты дискрим, тағы да бір нок kpLUCCI. Так, аха, ана жақта нок берді. Кімге? ДМРТ-ға. Так, көтеру керек. Абалдумен FACHE көтеру керек. GG да келді. Мәй, GG да келді. Осының. Қорқыттым. Болды бұл жерде енді КП-ні жауып тастайды. Бір килл 13-ші орын. GG. Енді айрырда да позиция нашарлау зоны сыртында қалды бұлар. Егер ұпайларын ортасаса все GG дейді. Таблицаны да көрсеткен жоқ. Білмейсің, кімде қанша ПТС. Бірақ ДМРТ 6-шы, қанша 6 килл жасады. Тағы да килл жасаса бұлар көтерілуге болады. Білмеймін, жігіттер, қыздар, білмеймін. Нешінші орында тұр. Екенін білмеймін. Таблицаны көрсеткен жоқ. 2 ойын бойы көрсеткен жоқ таблицаны. Ойында да мне лайф таблицаны көрсетпей жатыр. Шыға ма, шықпай ма, оны білмеймін. Негізі осы жерде касик керек емес, негізі касиктар керек емес. Касиктар осы 9-10 орында тұр. Оларды жабу керек. Так, excuse me, Dark Project-тарды жауып жатыр. Бұл Dark Project бітті бұл жерде. Енді касиктарды жапса, кім тағы да бізде бар? Касик бар. Касик, Nexus-тарды жапса. Касик пен Nexus-тарды жапса ғой қазір. Так, касикті жапты болды. Касикті жапты. Бұларда 1 килл жасады. Мә, не деген валиді ол мынау? Намашын алдыда 7-ші орында тұрды. Konina Power. Так, ARR. Мэдбулс қарсы. Так, Молик. Ай, Мэдбулстарды жауып тастады ARR-дар. Так, ARR 8-ші орында тұрды бізде. 3 киллін жасады, зона бар. Так, енді Nexus-тар. Мына жақта 5-ші килл. Бұларда 5-ші килл. ARR, давай жігіттер. 3-ке 4 жауып тастаңдар Nexus-тарды. Килл бермендер. Зават сияқты ARR-дарды, қапақала. Тапақ Elementrix кетті қайедан. ARR-да кетті. 8-ші орын. 3 килл. 4 ПТС алды ARR. Nexus-тар уже негізі білмеймін. Nexus-тар қанша ПТС болғанын білмеймін. Басқа командаларды санамасақ, ARR бізде осы 4 ПТС алып, 7-ші орынға көтерілді, 8-ші орынға КП түсті бізде. Кім бар тағы да бізде? ДМРТ әлі ойында. Олар да қазір
тағы да килл жасап, топ алса негізі шығуға болады бұларға. Топ 8-ге. MALOY жасап жатыр, дисплейді экзомашинаны жауып, Nexus'тар жапса, Слай Европаны жапса, Демөр тағым болады негізі топ 8-ге кіруге. Слай Европ жалғыз ғана рефлект қалды. Так, excuse me, 9-шы килл бұларда, GG 4 килл, 1 нок, Демөрді да 1 нок 8 килл, Слай Европ кетті бізде, 7-ші орынға. Так, Матик MALOY да қуатты, тағы да нок. Nexus'тар 8-ші килл жасады уже. МР болмаса, kpFACHE-ның бірі өтеді дейді. Чемпион дейді. Я болу керек. Топ 8 команда. Кім кіреді екен? Қандай қызық болып тұр, а? Фуля көрдім. Так, Демөр тағы килл, тағы да. Йолдар әлі жүр қараңдар. Зона excuse me мен кейін лорд жаққа беріп тұр. Бұл excuse me'дан топ 1 болу керек негізі. Excuse me'дан топ болу керек. GG уже киллдар жасады. Істейтін нәрсені істеді. Деморта да міне 9 килл жасады бізде. Айол, менші. Сөйтті kpFACHE алмаса егер дейді. Демер очкосы 128. Әлі плейсмент ВТС беріледі ғой Демерға. Төрт БТС әлі береді. Қазір 4-ші орынға кетсе. Не деген матч, соңғы матч. Так, Китсу нок, Тигзи нок. Матик, соло матик қалды. Так. Темірді негізі күтпей бұл жерде килл алу керек, я осы хайыл ақтырып. Так, йол, ага. Жүлділарды жауып, Демөртамен қалды енді Эверест'та. Так, дискрим. Үшін ғатып. Енді зеро ғаны қалды. Так, ана жақта Фурия атып жатыр МК-мен. Вот бұл. Excuse me картас. Так, епіше бару керек бұл жерде. Бір хп зерада. Nexus'тар жете алады негізі. Көп килл жасады.
KPJ базар жоқ, тағы да kill жасап жатыр. 14-ші kill. 2-ге 3 MALOY KPJ. Ал, бітті бізде соңғы матч. Excuse me командасы алып кетті топты бізде соңғы матчта. Енді ең қызық нәрсе қалды бізде таблица. Не болып жатыр таблицада оны ешкім білмейді, тек қана ойыншылар біледі. Thank you, John and Blank, for covering all these maps today. You guys get a well-deserved break, but Max, we're not going to talk about them more, okay? We're not going to see if they're a 12th place team because we don't actually know that yet. Instead, what we're going to talk about is, excuse me, having another great game. Question remains, will that be enough to secure themselves a spot in the top 8? Yeah, I mean, top 8 for excuse me, I think that is definitely going to be the case looking at it, so we'll have to see. But here are the overall rankings, and here are... Unfortunately, the teams that will not be going into the championship, and Demwete just barely missing out. The performance of a lifetime this was for them, Janira. The chicken dinner just barely slipping out. How close is it between 9th and 8th? They just make it is... Oh, so close. That feels bad. That is a feels bad, man, indeed. I mean, you had such a strong phase 1, and then you're coming into it, and it's like, that hurts. Oh, 2 points. Oh, they're going to be kicking himself down, unfortunately for Demwete. But you know what? They'll be back for the full season. Sly Europe just barely surviving into that one. I'm sure Blank will be over the moon to see this team play in the European Championship. ARR Esports, Nexus Gaming, Blackpool slipping away from that top 3. And excuse me, also in 4th position. High contenders that definitely can represent Europe in a really strong fashion heading into the Championship. Okay, can we just... Anti-cheat қоспаған үшін. Okay, Max, I know you are absolutely hyped out of your mind for this one. Gladiators have such an incredible performance, and they are champions. ACES пен BEKA жарайсыңдар жігіттер. Негізі КП өтетіндер бұлай. Қарасақ. It's such a momentum-based team, Janiro. They just started feeling hot after today, and the moment they started getting those big chicken dinners, those big pointer games, they just were not going to slow down at any step of the way. And look at those averages too, just under 6 average eliminations in the finals here. They've just been looking so strong, and we had Major Pride, Mad Bull's looking really strong, but at the end, you do not want to overlook Gladiators. There is a team with so much history when it comes to PUBG Mobile esports, and now they'll proven once again that they are the true kings of Europe. Absolutely. I mean, the last couple of days coming through from Gladiators, especially today. Today, I don't know what happened, but after that interview with Kaspi, where he said, we're going to go for per game. I mean, he wasn't joking, he wasn't completely correct either, but the performances that we've seen have been absolutely outstanding, and that combined with the fact that Major Pride had a very quiet day, that we've seen from them throughout the entirety of Spring 2023, it gives them the perfect conditions to thrive and be the ones to walk away as the champions of PMPL EU Spring 2023. We said it, for Major Pride, the only time where they do not become the champions is if they have a really horrendous day. And you saw even on that final push, they had no option to, like, we got to try and do something, otherwise we're going to go out across the river up on the northern edge. And they almost did, and they try and go for the mad dash, and nothing works out. Like, 4 teams are looking at them. Demwete also on the top of that mountain with Konina Power just taking shots from above. There's no way they can survive. Major Pride had an impressive season, but in the finals, unfortunately, on the last day, it did not work out, and Gladiators stand up. Yeah, an absolute fairy tale run from there, and I personally expected them to be ending on the 1st place at all. Maybe the top 5, but this has been an incredible feat from themselves. Max, you are also like in the analyst kind of mood of things today, so I'm gonna let you do
one final illustration for Осы жер ма? Thank you so much. And this is pretty much, you can Осы call this жерде the де. game-winning play for Gladiators. Сездім ғой осыны, Become the сездім. champions of PMPL EU Spring 2023. Konina Power and Demuerte start initiating that Demuerte fight. өздері де шықпай, Gladiators, as Konina always, Power'ға да жол super бермей. aware of these opportunities that arise in front of them. Like, okay, this fight is happening, it's a mess, it's all over the place, and as I said, Gladiators, they love a messy situation, so they just like, okay, we're just going to get closer, third party this fight, gain even more terrain in this fight Bak bolған versus шығар Demuerte and енді. Konina Power, pick up a few eliminations along the way, and then allows them to get very far in that game in a top 5 position. To get just enough points to overtake the team of Major Pride in top 1. So, yeah, G.GLADIATORS is on point as always, and impressive stuff from Kitsune as always, leading the team in these events. Yeah, excuse me, this time around they get that chicken dinner. Demuerte gets so close, 14 elims. 8 команда міне EMEA-ға шықты бізде. 8 команда. Elim points, the placement points, but unfortunately, Max, it was a little Ұмытып too кеткен late. шығар, 2 қойдар. points. Финалда қалай ондаймын, ұмытасың сен. It's a Қаншама really ойнап sad жатыр feat уже. from them. They had Ресми a турнир. phenomenal start to the season in Ондай phase 1. болмайды нәрсе, Unfortunately, ұмытып not able кеткен to keep шығар that деген momentum going нәрсе. into the finals. Unicorns of Love even showing up in this time around, and that's been a while since we've seen Unicorns of Love show up at all. But again, as we said, it's a little too late. Look, the cool thing about this, right, is that all of these teams are going to come back for the full season. And I really hope that all of these teams that, if you were successful or not so successful this event, are going to come back next season even stronger and improve Болмайды ондай their нәрсе, baseline. қалай And I think a lot гакты of teams have ұмытып, that room, have a really қоспай. high ceiling of potential, and they need to Ондай find what болмайды works and нәрсе. what suits their Қанша playstyle. ойнап And жүріп hopefully the full FACHE. season will work out fine for them, because don't forget, if you're in the full season, you can go in the championship and you can still get yourself some valid points towards that PMGC ranking, and who knows, maybe also qualify through the championship directly if that's a similar system to previous years. But Discrim, it's good. It's been a while since you saw Discrim. It's good to see him step up, but as we already said, Janiro, 2 points shy of a position in the championship. Кетті мынадан кейін. Yeah, Happy J showing up Неге? as well. I mean, Негізі топ Demuerte gave it their all in this алып, final game, сосын and they білді ғой truly бұлар. tried to make it work out in their favor to ПТС-тарын алып push the тастаған points for as екен. much as they can, but that unfortunately has not been the case. Matic, Оны I mean, біліп, Gladiators have had все a равно beautiful ойнады міне performance соңына today. Every дейін. single one of these maps went their way, and they had those great conditions, as we said it. If Major Pride hit the snooze button today, that was the perfect кеткен condition for жоқ бұл. Gladiators to thrive. 100%. They got that, and coming into it today, Max, you said it. That is the Бірдеңе only болған condition сияқты. that would allow any other team to overtake Major Pride. And who knew? Ашық алып You тастамағанда spoke into шығып тұр reality. You екен didn't ғой. actually curse Соны anyone. айтып It тұрмын ғой мен, depends Нуча. which team Соны айтып тұрмын. you are a fan of. Жетуші еді I would say ПТС what was the негізі worst case өтуге. scenario for a team, and that worst Yeah. case scenario happened. So I didn't curse it. I kind of predicted, but like it's a mix of both. Yeah. But it wasn't the best prediction. Okay, you know what? I want to forget about Oh well. Let's have a look at the daily winners again. I mean, the fact that Gladiators have only gotten 1 chicken dinner today, but consistently stayed in the top in the podium finishes, consistently got elimination points, does speak volumes to what we've seen from them today. AR's got a win. We have Game Lords. We have Nexus. Konina Power, excuse me. This is a very different look, Max, from what we've seen the majority of the season, because usually there would be at least 1 Major Pride, at least 1 Mad Bull, maybe even 1 Demuerte in these daily winners, and that does not seem to be the case today. Мен де солай ойладым. secure their position in first place. Yes. It didn't quite work out. Though I do want to point out also a very important storyline we did witness today. The sole reason why Mad Bulls is not in the top 3 is because of Game Lord. I think 2, if not even maybe 3 games, Game Lord eliminate Mad Bulls early slash mid game every single time, denying so many points away from Mad Bulls, and of course because they eliminate Mad Bulls, they get more points for themselves, allowing to overtake 4th and then 3rd position on the podium. So, and Game Lord 2, big surprise as the Western European teams do rise up to the occasion, and really are on a really strong show, and I'm hyped to see how all these teams Европа can бітті енді. perform up against Ертеңнен Turkish бастап teams in the Арабия championship. басталады жігіттер. Absolutely. Арабияда Max, бізде we have to сылай ask this машин question about the жігіттер tournament ойнайды. MVP. You knew Қазақтарымыз this was coming. I knew this was әлем coming. чемпионатында I топ wanna 4 say алған maybe команда. Zerg, maybe Effect. If Тритон, Effects or Стизи, Nomi had a really Клозик, good day today, Атакер. put Effects for sure. Ертеңнен бастап Maybe even Alright. Omi, but Арабия maybe мен Sharps, I don't know who Арабия else it is, except командаларымен Zerg. She has to be қырылысады. there. There's no way. Okay. Запись бар It's шығар. Zerg Мен де indeed. солай So ойлап тұрмын, we Беркут actually осы got запись our predictions болса, right. Yes. мүмкін We're making админдармен amends for the бірдеңе last couple of days. We have сөйлесіп, a couple of шешіп, highlights as well мүмкін from Zerg because of the phenomenal қайтарады player шығар that деп he has ойлап been тұрмын on the мен. side of Mad Bulls. A lot of these games, when it came down to the wire,
Zurich was the man to show up. Yeah, Zurich, I mean, we knew exactly the potential of this player playing with effect back on Mad Balls in the fall season of 2022, and we had question marks going in this tournament. How good is Zurich going to be able to perform with this new roster? Is the жақта қандай новый командалар бар? Көп команда, Арабияда көп жақсы команда. ТМД-дан бізде Brute Force GQ ойнайды, бұл жақта Арабияда. Сосын Slime Machine міне. Қазақстаннан состав. Біздің қазақтарымыз төртеуде. Казахский пачка. I gotta say that Zurich has found a team that suits his aggressive playstyle down to a T, and I feel like this is just the first season too, Jiniro. Like this team has so much potential. Ертең басталады, сағат примерно 10-11-де басталады. Also the championship, of course. So I would say the potential is there, and I can't wait to see what's coming next for them. Yeah, absolutely. But Gladiators here, they are the ones to be celebrating. They got that first spot, and it was a rocky phase 1 to entry from their end of things. You're then coming into the finals. The first day was okay, the second day was okay, the third day was absolute blast. Getting all these right conditions working in their favor as well. Арабиядан 10 команда. Бұл жақта енді 100% шығады Slime Machine EMEA-ға бұйырса, иә. Бірақ ары қарай енді менің ойымша топ 5 прям ойын жүрсе жақсы топ 3-ге де кіруге болады Slime Machine-ға Арабияда. Топ 1 білмеймін енді. You have a really long period of time to be able to work on your team, try and find some good strategies and game plans approaching for the fall season of this year. And they have strong players, right? You're looking at MALOY, you're looking at this Scrim. They can pop off, they can be one of the top teams to compete for the best in Europe, but sometimes do fumble and stumble a little bit and fall on the front. But still around the corner that I'm sure we'll see going forward. Керек емес менің ойымша. Дайындалу керек, Арабияға дайындалу керек. Ревью, анау бәрін дизайн. Дайындалу керек ертеңге. Ертең көрсеміз баршаңызда, күтем. Ертеңнен бастап Slime Machine жігіттерімізге қолдау көрсетейік Арабияда. Ал КП ПТС-тарын қайтара ма, қайтармай ма, оны Telegram арнада біле аласыңдар. Сипаттамада сілтеме бар. Қайырлы түн баршаңызға. Рахмет.